рекорды. Легенды изменяют ход игры. Телеканал «Инспорт» представляет 30-й юбилейный сезон чемпионата Казахстана по хоккею. Прохоккей Лига С. Лига, в которой рождаются легенды. 13 команд сразятся за титул чемпионов Казахстана. Не пропусти! Стань частью большой игры. Смотри прямые трансляции матчей Прохоккей Лига С на телеканале «Инспорт» и сайте insporttv.kz. Готовы? Время играть. Национальная баскетбольная лига Казахстана на телеканале «Инспорт». В юбилейном сезоне сразятся Астана, Барсы Атырау, Топол, Актобе и Каспи. Начни игру с нами. Генеральный спонсор Национальной баскетбольной лиги – букмекерская компания 1xBet. Смотри главную баскетбольную лигу страны на телеканале «Инспорт». Первый этап Кубка Казахстана по кёрлингу. 8 регионов, 47 команд, 5 дисциплин, 3 возрастные категории. С 4 по 15 марта «Алматы-арена». Прямые трансляции на телеканале «Инспорт». Айтылгеш қадырменді хоккей жанкүйерлері, бүгін көптен күткен, көпшілік күткен плей-офф кезеңін тамашылайтын боламыз. Қарағанды аренада жергілікті Сарыарқа Алтай Торпедоны қабылдайтын болады. Сіздермен бірге ойынды тамашылайтын мен Ботабек Тілегенов және менің әріптесім Виталий Несіпбаев. Добрый вечер, да, добрый вечер. Плей-офф, вот, собственно, то, ради чего мы собирались здесь на протяжении всего сезона, сегодня у нас случится. Ну и вот здесь, на Караганды-арене, сегодня в шахтерской столице, минус 4, такой вот прогноз вам от Казгидромета. Ну, а прогноз от нас, сегодня будет увлекательная игра. Конечно, вот, кстати, пары плей-офф, четвертьфинала, Сарыарқа Алтай Торпедо, Арлан Кулагерби, Борис Актобе и Торпедо Намат. Кстати, Торпедо Намат уже играют, там усть-каменогорцы ведут, они на полчаса раньше начали нашего матча. Ну и состав гостей, команда Алтай Торпедо, Евгений Фадеев, главный тренер, Иван Полошков сегодня защищает ворота. Ну и сейчас вы ознакомитесь с составом Сарыарқи, хозяев, а я пока скажу вам, что, конечно, выход Алтай Торпедо плей-офф, ну, не назвать, наверное, сенсация, но с другой стороны там все зависело от Тимиртау, который в последнем периоде уступил команде Актобе. А так сегодня, конечно, именно карагандинская часть болельщиков ждала противостояния, прежде всего, победителя континентального кубка против Тимиртау. Но в итоге играет серебряный призер континентального кубка против Алтай Торпедо. Вот видите, не все сбывается так, как мы хотим. Тренерский штаб. Судейская бригада, конечно же. Видите, мы тут переволновались уже. То, что у нас плей-офф стартует, появляется на арене. Ну и надо сказать, что
Сары-Арка и Алтай-Торпедо в этом сезоне 4 раза друг с другом встречались, и во всех 4 встречах именно Сары-Арка побеждала. Вот она, шайба фирменная с логотипом плей-офф. Раздевалочку команды Алтай-Торпедо посмотрим. Сегодня они таких вот в бело-синих цветах. Ну а касательно противостояния Алтай-Торпедо и Сары-Арки, то в Усть-Каменогорске Сары-Арка обыграла 10-2 и 4-1, а дома 6-2 и 3-1. Но это была регулярка. К слову, Сары-Арка победитель этого турнира. Но Алтай-Торпедо занял 8-е место. Ну и появляется на льду команда. А пока мы смотрим, как разминаются Алтай-Торпедо. Вот, собственно, они такие облачены фирменные футболки. Казахстан хоккей. Так, вот еще раз на шайбу полюбуемся. Плей-офф, про хоккей Лига Сын, ну и раздевалка хозяев. Коллега, ну, хотел, конечно, с тобой поговорить о том, что многие ждали, наверное, Сары-Арки, прежде всего, победы в континентальном кубке, но, как я выше сказал, не все бывает так, как мы хотим. Но сегодня Алтай-Торпедо, соперник карагандинцев на первом этапе. Есть ли шанс у усть-каменогорцев? Альбетте! Өскеменнен келген Алтай Торпедо командасы қашанда лайықты қарсылық көрсете білетін команда, сол себепті бұл жігіттерден де жеңіс күтуге болады, әбден болады. Себебі бұл плей-офф кезеңі. Қазір енді екі команда ойыншылары, міне назарларыңызда, тұрақты чемпионатты бірінші орынмен аяқтаған Сары-Арка, 8-ші орынға тұрақтаған Алтай Торпедомен плей-офф кезеңінде кездесіп отыр. Және ойыншылар кездесу алдында осылай дене қыздыру жаттығуларын жүргізуде. Бүгін қақпада мінекі назарларыңызда Иван Палашков, Алтай Торпедо қақпасын қорғайтын болады. 35 жастағы өте тәжірибелі ойыншы, Новокузнецк хоккей мектебінің түлегі. Ал Сары-Арканың қақпасында Владимир Крамарь 93 нөмірде. Жалпы биылғы маусым Теміртау сапында да өнер көрсетіп үлгерген. Оған дейін Намат клубында өнер көрсетті. Енді плей-оффта Сары-Арқада бастап отыр. Бұл енді команда капитаны 21 нөмірдегі Руслан Құрсақбаев. Назарларыңызда Өскемен хоккей мектебінің түлегі. Жалпы нағыз капитанға лайықты өнер көрсете білетін жігіттердің бірі. Эдгар Сиксна, Сары-Арқаның капитаны, өздеріңізге белгілі, биылғы маусымда 400-ден астам матч өткізіп үлгерген ойыншы, өте тәжірибелі ойыншы. Бұл жігітте капитан деген атқа лайықты хоккейшілердің бірі. Бұл енді 44-ші нөмірдегі Андрей Лагунов, жалпы Алтай Торпедо сапындағы өте тәжірибелі шабуылшылардың бірі. Тұрақты чемпионатта әрбір кездесуде жеңіске жетуге өз үлесін қосқан болатын Михаил Рахманов 27-ші нөмірдегі ойыншы. Бұл жігіттің де статистикасы өте жоғары. Тұрақты чемпионатта үздік бестіктен бой көрсеткен болатын. Және ұлттық құрама сапында өткен жылы өнер көрсеткен еді. Осындай бүгінгі кездесудегі ойыншылармен таныстық. Сондай-ақ Виталий жалпы Сары-Арқа сапында Горняктан жалға алған екі ойыншы бар. Ол туралы айта кеткен жөн болар. Иван Ширяев және Максим Кунишников бүгін екеуі де үшінші бестікте өнер көрсетеді. Ну и вот, кстати, появляется команда Сары-Арка. А насчет усиления карагандинцев, в прошлом сезоне, кстати, также они привлекали в плей-офф Александра Куршука, капитана Горняка. Но в этом сезоне сделали ставку уже на других хоккеистов. Ну, кстати, очень жаль, что рудничане в плей-офф не пробились. Довольно такая самобытная команда. Ну и вот хозяева появляются на льду. Ну и выше мы уже говорили, что сегодня... И у нас еще два матча. Торпедо на матом 1-0. А на полчаса раньше они начали играть. И Архипов первую шайбу в плей-офф в этом сезоне забросил. Ну а с параллельно с нами стартует игра в Кокшетау. Такое северо-кастанское дерби. Назовем его так. Орлан Кулагер. Так, ну и погас свет на арене. Ну и сейчас ждем появления команд на льду. Ну, касательно крайних матчей соперников, вот, собственно, судьи. Алтай Торпедо проводил 5 и 6 марта игры против Торпедо и уступил в двух матчах 7-3 и 8-4. Ну а Сары-Арка же в плей-офф, что называется, с корабля на бал после Дании, где уступила Кракове 1-2 и обыграла Ольборг местные 4-1. Это вот крайние матчи сегодняшних соперников. То, как команды друг с другом играли, мы тоже вам уже сообщали. Но сейчас, кстати, будет такой довольно красивый, можно сказать, момент. Сары-Арка получит награду.
за победу в регулярном чемпионате. И сейчас вот посмотрим, как команда гостей появляется на льду. Команда «Алтай Торпедо». Ну и, судя по заявке, три звена сегодня будут активно задействованы. В четвертом всего два хоккеиста. Ну вот он, капитан команды «Алтай Торпедо», о котором мой коллега рассказывал. Воспитанник он Ускаменогорского хоккея. Диктор по арене сейчас стартовую пятерку команды «Алтай Торпедо» приглашает на лед. Вот они появляются. И сейчас уже хозяев мы увидим под бурные овации. Тем более в Караганде очень активно поддерживают Сарыарку. Любят хоккей, почитают. Ну и сейчас вот уже хозяева на льду появятся. Под композицию Tiger Eye, Glass Tigra, у которых ассоциация, конечно же, с знаменитым и культовым фильмом «Рокки Бальбоа». Ну, под эту мелодию в Караганде выходит Сарыарка. Вот он, Владимир Крамарь, номер 90. Неплохой матч, мой коллега об этом говорил, провел за Тимиртау. Степан Грымзи. Сейчас нападающий первого звена. Саян Даниар на ваших экранах. Очень хороший сезон провел в регулярке. Ну и Сергей Голоднюк, конечно, начало регулярки пропустил. Долго залечивал травму, но в итоге восстановился. И неплохой тоже проводит сезон. Эдгар Сиксна, капитан команды. Уже много лет выступает за Сарыарку. Ну и Кирилл Полохов. Напарник Сиксны по этому сезону. Ну а сейчас команды на льду. Ну и прозвучит государственный гимн Республики Казахстан. Казахстан. Казахстаном, государственный гимн Республики Казахстан, ну и судейская бригада сегодня матч обслуживают. Владимир Суслов, Аркадий Субботин, на линиях помогает Александр Ядрышников и Алексей Мурашов. Ну и стартовая пятерка гостей, сейчас рукопожатие капитана, в курсах Пай Сикста, арбитры также сейчас обменяются кулачками, так скажем, ну и о стартовых пятерках. Алтай Торпедо, воротах Полошков, пара защитников рыжих Скоробогатов, тройка нападения Хоменко, Лагунов и Будинчук. Главный тренер команды Алтай Торпедо Евгений Александрович Фадеев, помогает ему Андрей Викторович Коробейников. Вот он на ваших экранах, тренерский штаб, ну и стартовая пятерка команды Сарыарка. В воротах Владимир Крамарь, пара защитников Сиксна, Полохов, тройка нападения Грымзин, Данияр Голоднюк. Главный тренер Петрис Кудра, помогает ему Роман Александрович Козлов и Дмитрий Геннадьевич Пархоменко. Владимир Крамарь на ваших экранах, ну и тренерский штаб Сарыарки на ваших экранах. Ну что ж, все протокольные мероприятия соблюли. Теперь давайте соблюдать хоккейный матч. Наслаждаться. Плей-офф. У нас уже
11 марта на дворе и поехали. Стартовое вбрасывание. Сарарка, Алтай, Торпедо. Матч номер один. Так, ну и шайба в итоге у хозяев оказывается, хотя показалось, что там вбрасывание Алтай Торпедо выигрывает, но сейчас шайба у гостей рыжих. Сейчас на шайбе и отправляет шайбу в зону к сопернику. Ну, много, конечно, разговоров велось о том, что Алтай Торпедо не планировал попадать в плей-офф. Планировал, не планировал, это все уже разговоры в пользу бедных. В итоге они там оказались. Конечно, Темиртау мог заменить их. Для этого нужно было сыграть успешно всего один период в матче против Актобе, но они так не сыграли. Поэтому Алтай Торпедо сейчас в Караганде. Алтай Торпедо сражается за выход в следующий этап. Ну и жарковато было сейчас у ворот Ивана Полошкова. А здесь Сарарка вновь в атаке, вновь пытается поддержать зону. Полошков, он из Новокузнецка, но поиграл в ряде клубов, причем поиграл даже на Украине, за Донбасс была такая команда, она и есть, собственно, но сейчас, я думаю, там не до хоккея, к сожалению. Здесь Караганец шайбой, Жарионов был на ваших ранах, так же, как и Карамаль, выступал по ходу сезона в Темиртау. Полошков отправляет шайбу дальше, ну и Алтай Торпедо не получилось сезона выбраться. Карагандинцы прижимают. Тут же бросок! Анаховский забрасывает первую шайбу в плей-офф за Сарарку. Ну и, соответственно, делает себе статистику. Обратили внимание, когда мой коллега называл тех парней, которые были на раскатке, там не было статистики, потому что у всех по нулям. Плей-офф сегодня стартует. И вот Никита Анаховский зарабатывает очки первые. Ну и вот этот момент на повторе. Здесь, конечно, Полошков в домик пропускает. Ну а ассистировал Анаховскому Эмиль Нургалиев. Послушаем атмосферу трибун. Ну вот он, Полошков в домик пропустил. Полошкову, кстати, уже 35 лет и хоккей очень давно. Ну что ж, повели карагандинцы. Здесь в центральной зоне Алтай Торпедо шайбу ненадолго так прибрал к себе, но тут же потеряли. И вновь карагандинцы впереди, там Кожевников активничал слева, но здесь уже перехватили шайбу гости. Ну и вот, собственно, шайба оказывается у нас за воротами Полошкова. Так, что там у нас в других городах? А в других городах у нас перерыв. В Усть-Каменогорске Торпедо Адмат 1-0. А Орлан Кулагер пока по нулям. Ну и Алтай Торпедо вновь шайбу из зоны выкатывает. Здесь сейчас проброс и будет вбрасывание уже у ворота Алтай Торпедо. Жаренов на ваших экранах. Неплохо так смотрелся, кстати, в Темиртау. Отправляется он на скамейку для запасных. Поменялись у нас звенья. И Эдгарс Сикста подбадривает своих парней. Сикста, как всегда, точнее, Петрис Кудра, конечно же. Что-то вот у нас сегодня с плей-офф мы все переволновались дружно. Долго ждали, конечно. Петрис Кудра так по-европейски сдержан, утончен и интеллигентен, если угодно. Ну, а Алтай Торпедо сейчас шайба, спускает шайбу к себе. Перевод на противоположный. Ну и в итоге в центральной зоне она оказывается, и уже хозяева ее спокойненько так прибирают. Правда, там на силовой хоккей пошел. На минуточку, но вот вновь Караганец впереди. Здесь все в рамках правил. Хотя трибуны с этим не согласны, но здесь уже Рахманов выкатывал и отбились Алтай Торпедо. Ну что ж, коллега, в принципе, хорошее начало задали хозяева. Но вот и Алтай Торпедо моменты создает потихонечку. Я Сарарка алғашқы минуттан өте белсенді, және Анаховский алғашқы ойында голдың авторы атанып отыр. Шабуылда қазір. Оң қапталдан соққы жасаған болатын. Қиыс кетті қақпадан. Эдгар Сиксна сол қапталда шайбаға атталасы. Алтай Торпедо ойыншылары әлі де болса, еш шиіп еңсетіктей алар емес. Өз аймақтарында шайбаны қазір. Данияр Қайыров алға қарай бағыттаған болатын. Әлі де болса сол қапталда. Эдгар Сиксна командаластарынан жоқ. Бірден соққы. Бұл жерде қақпашы. Өте тәжірибелі қақпашы, 35 жаста Иван Полошков
тосқауыл болды. Қазір енді дәл осы қақпашы маңындағы нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады. Бұл енді Алтай Торпедоның бапкері, назарларыңызда болған. Және бүгінгі кездесуді тамашалауға келген жанкүйерлердің де қарасы өте қалың. Өйткені өте ыңғайлы уақыт, 19:00-де жұмыстан кейін бірден осы Қарағанды аренаны бетке алған жергілікті жанкүйерлер өте көп. Қайтадан нүктеден қазір шайбаға талас жүргізетін болады. Саян Данияр және оған қарсы Алтай Торпедо ойыншылары. Қайтадан Данияр Қайыров, Саян Данияр шайбаға ел кетті. Голоднюк оңға апталды, бірақ дер кезінде жеткізе алмады. Командаластарына енді Алтай Торпедо ойыншылары алға қарай ұмтылып келе жатыр. 57-ші нөмірдегі Артем Перов командаластарына және қарбаласқан сәт болатын қақпалында, алайда қауіптің беті қайтара білді. Оңға апталды, орталықтан артқа қарай жаңа шабуыл. Жарионов алға қарай ұмтылып келе жатыр. Сол қапталмен бортты бойлата жіберген командаластарына. Бұл жерде Алтай Торпедо ойыншылары орталықтан аса алмауда. Қарсылас аймағына еніп әлде болса міне енді ғана бағыттаған шайба. Бұл жерде қақпашы мұзға басып үлгерді. Мінекей назарларыңызда Владимир Крамарь жаңа ғана айтып өттік. Намат командасында ойнады. Сондай ақ Теміртау сапында биылғы маусым енді плей-офф кезеңін Сарыарқада бастап отыр. Нүктеде қазір шайбаға талас жүргізетін болады. Бұл жерде бестер алмасты. Және Борисевич нүктеде. Лагунов оған қарсы шайбаға талас. Сарыарқа ойыншылары Эдгар Сиксна жаңа шабуылды ортадан бастап берген болатын. Борисевич жылдамдықты арттырып келе жатыр. Артқа қарай беруге тура келді. Эдгар Сиксна және Алтай Торпедо ойыншылары шайбаға талас. Қорғаннан жүріп қарымта шабуылдарға иек артатыны түсінікті. Бұл жерде бірден шайбаға талас жүргізген Горняк сапынан жалға келген Максим Куничников болатын. Енді артқа қарай шегінуге тура келді. Бестер алмасып жаңа шабуыл. Кожевников солға апталды, командаластары ашылып үлгерген жоқ. Және төрешінің ысқырығы бұл жерде қақпашы шайбаға ел кеткен екен. 32-ші нөмірдегі Кирилл Кожевников назарларыңызда. Және қақпашы Балашков. Қайтадан дәл осы қақпа маңындағы нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады. Жаңа ғана ойын басында айтып өттік. Плей-офф кезеңін бірінші орынмен, яғни тұрақты чемпионатты бірінші орынмен аяқтаған Сарыарқа, сәйкесінше 8-ші орынға тұрақтаған Алтай Торпедо командасымен кездесіп жатыр. Нүктеде қазір шайбаға талас. Бұл жолы Алтай Торпедо ойыншылары өздерінде қалдырды. Әлде болса қарсылас аймағына шайбаны шығаруға мүмкіндік берер емес. Кожевников өте белсенді және Денис Федоров екеуі шайбаға талас жүргізіп командаластарына сақтап қалды. Оңға апталды және ортаға қарай пас беруге мүмкіндік болады ма? Беляев белсенді болған еді, бірақ Алтай Торпедо қайтадан алға қарай оңға апталмен ұмтылып келе жатыр. Көп жағдайда көк жолақтан асып барып Сарыарқаның қорғанысына тап болуда. Қарымта шабуыл ұйымдастырып үлгере алады ма екен? Кожевников тағы да сол қапталдан бағыттаған соққы. Бұл жерде қиыске тұрақпадан Кожевников бүгін 4-ші бестікке сол қапталда өнер көрсетуде. Қайтадан Алтай Торпедо ойыншылары қазір алға қарай бағыттаған еді. Және бұл жерде жоқ, барлығы дұрыс. 14-ші нөмірде Эмиль Нургалиев алға қарай ұмтылып келе жатыр. Сонымен есеп 1-0. Тағы да бір соққы жасауға мүмкіндік болады ма? Өте қауіпті шабуыл. Тағы да мінекей есеп. Есеп 2-0. Сарыарқа сенімді түрде алға шықты және голдың авторы бұл жерде 72-ші нөмірдегі Евгений Воронков. Виталий, есеп 2-0. Воронковтың өте жойқын соққысы осылайша Сарыарқаны 2-0 есебімен алға шығарып отыр. Ну, хороший задел Сарыарқа делает в первом периоде. Сейчас там Авторин нам показывает эту шайбу. Но хотят тут надо отметить, что ранее мы могли забросить. Там Балашков выручил, когда подвинул шайбу. Это на добивание шел хоккей Сарыарқи. Ну вот, диктор по арене объявляет, что Барбашов забросил.
Сергей Барбашов, автор заброшенной шайбы. Ну, кстати, лучший нападающий континентального кубка финального этапа. Его признали таковым. Ну и вот сейчас отметился голом. Так, Караганица с шайбой. И здесь уже вновь запускают ее в зону к сопернику. Проброс и будет брасывание. Так, ну и на ваших экранах у нас сейчас Алексей Рыжий. Кстати, самый старший в команде. Ему 28 лет. Ну, а так, конечно, остальные гораздо-гораздо моложе. Ну, самый старший из полевых. А так, Иван Полошков, которому 35. Вратарь Алтай Торпеда. Ну, а это Владимир Крамарь. Тоже, кстати, довольно опытный хоккеист. Ему также 28 лет. Шайбу Караганицы вновь подхватывают. Алтай Торпеда. Ну, пока, кстати, эпизодов у ворот Сарарки гости не создавали. Но, опять же, надеюсь, что пока. Может быть, сейчас хороший выход бросает. Крамарь так буднично выставил конек и шайбу перевел в другую сторону. Ну и сейчас Алтай Торпеда потерял вновь шайбу. Перехватывают и входил в зону. Поднята рука. Будет у нас удаление и коммерческая пауза. Смотри матчи про хоккей Лига СИ в качестве Full HD на телеканале InSport и сайте insporttv.kz. Требую своего кабельного оператора. Я, кстати, потребовал, и мне InSport настроили. Ну, так, словом. Ну, сейчас удаление у нас. Вот момент этот на Валторе. Вот здесь неплохо так Борисевич в зону входил, но свалили. Никита Скоробогатов, подножка. Мне кажется, Скоробогатова нужно с таким, с украинским акцентом называть Скоробогатов. Мне кажется, так правильнее будет. Фадеева показываем. Здесь мы немножко иронизируем, конечно. Надеюсь, никого этим не обидели. Вбрасывание. Караганицы его выиграли. Спускают шайбу к синей линии. И тут же наброс. И вот здесь добивание у нас последовало. Шайба заметалась. И в итоге вновь у Караганицы она оказывается. Нургалиев направо. Вновь-то Нургалиева. Ну и Нургалиев здесь, как в футболе говорят, такой в роли распасовщика. Ой, пытался сейчас завернуть обитак, ой, пытался закатить, но в итоге сейчас Федоровца оттолкнули. И потасовочка здесь. Ширяев, ну что называется, добро пожаловать в Караганду. Уже в потасовке здесь поучаствовал. Ширяев и Кунишников, которые в третьем звене в Сарарке в нападении играют. Коллега мой уже отмечал, из Горняка перешли совсем недавно. Ну и здесь вот Руслан Курсакбаев, капитан Алтай Торпеда, разъяснял. Ну вот момент, и Ширяев пошел, потолкались, и арбитры вновь на эпизоде сыграли неплохо. Ну и вот видишь взгляд Курсакбаева какой, из-под лобья так взглянул сейчас на Ширяева, мол, ты там давай не шали. Ну что, вбрасывание, на точке вбрасывания Ян Хоменко против Федоровца. Под трус не играет в хоккей. Такая хоккейная классика сейчас на Караганды арена звучала. Ну и здесь арбитру досталось, конечно. И шайба досталась Сарарке. Короче, все за что боролись, за что напоролись. Перевод направо. Ну и вот так вот сейчас в большинстве карагандинцев, еще полторы минуты большинства, но если округлить. И вот пытаются лишнего разыграть, перевод на противоположный, хороший. Такая срезочка в исполнении Алтай Торпеда, ну и правда вперед они не побежали особо. Разве что вот шайбу из зоны выкатили, и вот карагандинцы вновь сейчас попытаются ее туда вкатить. Все, что выкатывается, у нас тут же вкатывается. Борисевич слева, тут неплохо так его прессинговал сейчас Давид Муратов. Нургалиев налево. Борисевич. Ой, Нургалиев не удержал шайбу, потеря. Но сам же Нургалиев сейчас первый на шайбе. Там Азова-то и никто из скаменогорцев сейчас на шайбу и не шел. Дожидается Нургалиев, пока произойдет у нас смена пятерок. Ну и сейчас уже можно идти вперед. Еще полминуты карагандинцам в большинстве играть.
И вновь Алтай торпедовывается шайбу из зоны выбросить. Ну и прям такой вот Ctrl-Z, Ctrl-V. Не особо сейчас, конечно, это большинство получается у карагандинцев, но в любом случае Сарарка ведет 2-0. И это такой довольно неплохой результат для первой 20 минутки. Сиксна. Вновь на Сиксну и вновь не удается удержать. И вот здесь опять драгоценное время Алтай Торпедо для себя выигрывает. Алтай Торпедо енді толық құрамда 5-5 форматына қайта ораламыз. Эдгар Сиксна соңғы эпизодта я шайбаны қарсыз аймағында сақтай алмады. Дегенмен шабуылды бастап берді жаңа шабуылды. Алтай Торпедо ойыншылары 2 минут бойы қорғана жүріп, қарымта шабуылдарға иек артқан еді. Енді ғана ес жиып, еңсердіктеп алға қарай ұмтылуда сол қапталда. Шайбаға талас бұл жерде Степан Грымзин үлгермей қалды. Дегенмен Сарыарқа ойыншылары шайбан сақтап қалды. Қазір орталықта талас жүргізген еді. Алайда Алтай Торпедо ойыншылары жаңа шабуылдың шетін шығарып көрмекші. Иә, көп жағдайда осылай көк жолақтан асып барып шайбаны соңына дейін, яғни шабуылды соңына дейін жеткізе алар емес әзірге Сарыарқа ойыншылары. Жалпы қорғаныста да сауатты, сондай-ақ шабуылды да жүйелі өткізіп жатыр. Жарионов назарларыңызда және Алтай Торпедоның бапкері. Сондай-ақ жергілікті жанкүйерлер нүктеден қазір шайбаны, яғни орталық нүктеден ойынға қосатын болады. Саян Данияр, шайбаға талас және Сарыарқа ойыншылар бірден алға қарай ұмтылған еді. Алайда Алтай Торпедо жігіттері шайбаға иелгетті. Енді сол қапталдан шабуылды жалғастыруға мүмкіндік болады ма? Жоқ. Ақпашының ойынға араласқан сәті. Жарионов командаластарына оң қапталмен бұл жерде тағы да шайбаны сақтап қалмады. Қазір енді артқа қарай шегінуге тура келді. Бұл жерде Алтай Торпедо ойыншылары жаңа шабуылда оң қапталмен 21-ші нөмірдегі Руслан Құрсақбаев команда капитаны командаластарына қалдырған болатын және әупіремдеп жүріп алға шығарды. Енді Рахманов болатын 27-ші нөмірдегі ойыншы Сарыарқа сапындағы. Анаховский және жойқын соққы. Рахманов бұл қайта серпілген шайбаға бірінші жеткенімен соққы жасауға мүмкіндік болмады. Қарымта шабуыл сол қапталмен алға қарай бағыттаған. Қайтадан Сарыарқа ойыншылары шайбаға иелгетті сол қапталда. Жаңа шабуыл бастауға мүмкіндік болады ма? Екінші бестік қазір Рахманов, Эмиль Нургалиев. Қайтадан Рахманов командаластарына беруге. Эмиль Нургалиев оң қапталда шайбаны сақтап қалды. Командаластарына әзірге қақпаға соққы жасауға мүмкіндік берер емес. Қорғаныста өте сауатты ойнауда соңғы минуттарда Алтай Торпедо ойыншылары 2 минут бойы қорғана жүріп қарымта шабуылға иек артты. Сондай-ақ 5-5 форматына қайтадан оралған болатын. Жалпы бірінші кезеңде бір рет осылайша тәртіп бұзылды. Әзірге Сарыарқа ойыншылары өте тәртіпті. Шайбаға талас және ортаға тастаған еді. Алайда бұл жерде соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Мінекей назарларыңызда 22-ші нөмірдегі Ян Хоменко болатын. Бұл енді команда Сарыарқаның бас бапкері, сондай-ақ төрешінің нұсқауы. 2 минутқа қазір жазаланған екен 44-ші нөмірдегі Андрей Лагунов. Осылайша тағы да 5-4 форматта ойын тамашалаймыз. Алтай Торпедо бірінші кезеңде осымен екінші рет тәртіп бұзып отыр. Сарыарқа бірінші мүмкіндігін толыққанды жүзеге асыра алмады. Мінекей таяқшасымен ұстап қалған үшін 2 минут емес 5 минутқа, яғни 4 минутқа жазаланып отыр. Көрейік, бұл енді Сарыарқа үшін жақсы мүмкіндік. Нүктеде Саян Данияр, сондай-ақ оны командаластары. Шайбаға талас Алтай Торпедо ойыншылары сақтап қалды. Анаховский оң қапталдан. Эдгар Сиксна, бүгін Эдгар Сиксна 2 рет осылайша шайбаны көк жолақтан шығарып алған болатын. Бұл жерде қарымта шабуыл және қақпашының ойынға араласқан сәті. Бірден талас жүргізіп
сол қапталмен шабуылдаған болатын. Мінекей 57-ші нөмірдегі Артем Перов. Сондай-ақ бас бапкер Алтай Торпедоның. Қазір енді қарсылас аймағында шайбаны ойынға қосатын болады. Көрейік. Нүктеде Борисевич және оған қарсы 63-ші нөмірде болған 33-ші нөмірдегі ойынша. Қайтадан жаңа шабуыл алға қарай ұмтылып келе жатыр. Бірінші кезең аяқталуына 8 минут уақыт қалды. Сарыарқа артық құрамда өнер көрсетуде. Ну, третью могли сейчас забрасывать. Хорошо так выкатывал на педак. Но Алтай Торпедо пронесло, что называется. Они сейчас в меньшинстве. И причем еще 3,5 минуты. Сарыарке играет пятером против четырех хоккеистов Алтай Торпедо. Ну, за неспортивное поведение Лакунова, конечно, присел. Хотя он там жестом просил видеопросмотр того эпизода. Но арбитры не пошли ему на уступки. Наброс! О-хо-хо! Ну, Федор Хорошев бросал. Там единственное, было ли подставление. Сейчас посмотрим на повторе. Тут уже второй эпизод подряд. Воронкова всех поздравляют. А, нет, Воронков чисто, да. Я там Федора Хорошева увидел где-то. Ну, вот сейчас диктор на арене объявит. Точнее, там судья им подсказывает. 3-0, кстати, довольно уже крупновато становится, и вечер, похоже, не обещает быть томным. Ну вот и Кунишников первое очко заработал за Сарыарку. А вот Воронков не автор. А вот все-таки Воронков два раза мы его в автора голов записывали, а Ширяев тут с Кунишниковым. Ну, Кунишников результат результативно отдавал вместе, кстати, с Воронковым, а Ширяев забросил дебютную шайбу за Сарыарку. Ну, вот вам и усиление из горняка. Так, свисток арбитра, но по-прежнему в большинстве карагандинцы. Муратов на ваших экранах. Ух, сейчас будет брасывание. Барбашов на ваших экранах. Ну, кстати, неплохо так Барбашов влился, да, в струю Сарыарки и стал, можно сказать, быстренько своим. Пошли вперед. Вперед налево. Барбашов. Спускает шайбу к синим. Сикса направо. И здесь Барбашов опять направо. Наброс. Подставление у Рахманова не случилось. Ну и вновь карагандинцы шайбу прибирают к себе. Сиксна дал дальше. Барбашов. И вот здесь немножко увязли, конечно, у левого борта карагандинцы. Саян пришел, разрулил. И в итоге шайба у нас у Анаховского оказывается. Тот спускает. Но еще минута есть у карагандинцев игры в большинстве. Ну и сейчас нужно, конечно, что-то принимать. Ой, неудобно было Барбашову принимать. Сиксна. Ложный замах. И опять не получается у Барбашова. Да что ж такое с Барбашовым. Ну и Алтай Торпедо удается шайбу из зоны выбросить. Крамарь хоть пощупает ее немножко. Сиксна. И вновь карагандинцы в зоне у Алтай Торпедо. Ой-ой-ой, хороший так по исполнению момент мог сейчас случиться. Ну и вновь шайба у карагандинцев. Борисевич. Ну и здесь уже вот, собственно, вокруг да около карагандинцы ходят. Через 10 секунд Алтай Торпедо будет в полном составе. Даже уже через 5. Ох, не получилось, не получился бросок. Вышла шайба из зоны. Ну и в полном составе Алтай Торпедо. Лагунов отбыл свое 4-минутное наказание. Ну и вот у Скриногорцев все шайба. Правда, ничего не получилось у них из этого эпизода выжать. Неплохо доходит в зону. Партнер подкатился. И здесь уже Сарыарка теряет шайбу. Ну и у нас всего 5 минут остается играть в первом периоде. Ну и 3 заброшенные шайбы мы уже увидели. Я 4 минут бойы артық құрамда өнер көрсетіп, Сарыарқа ойыншылары шабуылдаған болатын. Бір гол соқты. Одан кейін соңғы минуттарда қанша белсенді болғанымен
қарсыз қақпасынан саңлау тауып алмады. Енді жаңа шабуылды қазір бастап берген болатын. Алға қарай 21-ші нөмірдегі Кирилл Полохов және сарыарқа ойыншылары қарсыз аймағында қақпа маңын торуылдап жүр. Қазір енді үзілісте жалпы статистикаға көз жүгіртеміз. Дегенмен сарыарқа әлбетте барлық параметрлер бойынша, яғни шабуыл, қорғаныс, сондай-ақ артық құрамда да нәтижелі ойын өрнегін көрсетуде. Оң қапталда бірден қақпаға бағытталған соққы болатын, бірақ мүмкіндік бермеді. Алыстан бағыттаған, бұл жерде Мадияр Ибрайбековтың ойынға қосылғанын көрдік. Мадияр Ибрайбеков бүгін 4-ші бестікте өнер көрсетуде биыл. Хоккей лигасы матчтарын Full HD сапасында InSport телеарнасынан көр. InSportTV.kz кабельдік операторыңнан талап ет. Қарағанды арена қайтадан ораламыз. Жарнамалық үзілістен кейін қазір енді Алтай Торпедо қақпасының маңындағы нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады. Бірінші кезеңнің аяқталуына 4 минут уақыт қалды. Бұл енді сарыарқаның бапкерлері назарларыңызда. Скудра Мырза, сондай-ақ Роман Козловты байқадық. Нүктеде қазір 9-ші нөмірдегі Денис Федоров шайбаға талас жүргізетін болады. Оған қарсы 29-ші нөмірдегі Бондаренко. Қазір барлық жаңын айтып өттік. Барлық позицияда сарыарқа басым. Бірден қақпаға бағыттаған соққы еді. Алайда Алтай Торпедо ойыншылары бұл қауіптің беті қайтара білді. Сол қапталдан алға қарай сарыарқа соққы жасауға мүмкіндік болған жоқ. Сонымен Виталий 4 минут уақыт қалды бірінші кезеңнің аяқталуына. Да, 4 минуты у нас остается. Команды в равных составах. Федоров слева входит в зону. Хорошо открылся Кожевников, но и бросил тут же. В принципе, неплохо, но не точно. Ну и вот вновь карагандинцы на шайбе подбирают и спускают синей линии. Ложный замах. В принципе, еще один наброс под подставление. Но Полошков в этот раз уже четенько так шайбу в ловушечку прибирает. И будет бросать. Вот Хорошев отправляется на скамейку для запасных. Ну и Полошков на ваших экранах. Опытный, конечно, вратарь у Алтай Торпедо. Открыт счет в Кокшетау. Орлан Кулагер 1-0. Кокшетауцы повели. Пархоменко забросил пока единственную шайбу. В матче Торпедо Номад. Номад сравнивает счет. 1-1. Там второй период вовсю идет. Ну и у нас 3-0. Вбрасывание разыграли, и сейчас шайба вновь у хозяев. Ну, конечно, в первом периоде такое тотальное преимущество у сарыарки. Здесь надо признать, но и даже какого-то маломальского момента пока у Алтай Торпедо, к сожалению, не случилось. Но еще не вечер, посмотрим, что будет дальше. 3 минуты у нас остается еще играть, и даже в первом периоде еще, в принципе, какое-никакое, но время есть. Голоднюк дожидается эту шайбу, но тут же его к бортику чуть не припечатали. Алтай Торпедо спускают шайбу туда, где вратарь, и здесь уже нужно выбираться ему из собственной зоны. Полохов. Там у нас смена звеньев, поэтому немножко такая пауза у нас возникла. Рахманов. Ну и вот такими маневрами карагандинцы пытаются подбираться к воротам соперника. Джангазинов, ну и Алтай Торпедо, вон он, вот может быть эпизод. Не дали бросить, там Полохов неплохо так клюшку выставлял. И ответ от сарыарки. Наховской. Ну и Полошков ранее шайбу, конечно же, словил. Там были, конечно, совершенно напрасные действия. Прессинг на вратаря, это всегда не возбраняется. И вот немножко там попихались. Хотя мы сейчас на Полошкова смотрим. Но там вот, там было с комментаторской позиции видно, как сейчас там попадались немножко соперники. Петри Скудра и Роман Козлов. Козлов что-то там записывает. Ну, смотрим очередное выбрасывание у ворот Алтай Торпедо. Борисевич на точке выбрасывания против Константина Бондаренко. Ну вот видите, даже у Борисевича не только водолазка салатового цвета, даже вот намотка на клюшке.
Надо как-нибудь у него спросить, может, для него салатный цвет что-то означает в жизни. Алтай Торпедо шайбу из зоны, ну и караганицы вновь на ней первые, хотя здесь начали уже прессинговать усть-каменогорцы, что ранее на них было не похоже. 2 минуты остается до конца периода. Сарыарқа тағы да бір шабуыл, оң қапталдан қақпағасы жасаған еді, алайда алтын метін қайтарды. Енді қарымта шабуыл жылдам тарттыруда, ортаға қарай соққы, бұл соққыны қайтарды. Алтай Торпедо ойыншылары жалпы бірінші кезеңде сондай бір соққы жасау жағынан соққылар статистикасы жақсы дей алмаймыз. Дегенмен соңғы минуттарда белсенді қақпаға бағытталған соққы қайтарды. Оң қапталда қарама-қарсы бағытқа бағыттаған шайбаны сақтап қалмады. Мадияр Ибрайбеков алға қарай бағыттаған еді, бірақ қателесті. Шайба Алтай Торпедо ойыншыларында. Соңына дейін талас жүргізіп, сарыарқа ойыншылары алға қарай ұмтылып келе жатыр. Енді бірінші кезеңнің аяқталуына 1 минут уақыт қалды. Әзірге соңғы минуттар өте, екі команда алма кезек шабуылдармен өткізіп жатыр. Жылдам шабуылдар. Сол қапталда алға қарай бағыттаған болатын, көк жолақтан тоқтатып, Полохов алға қарай ұмтылып келе жатыр. Соққы жасауға мүмкіндік жоқ, дегенмен пас беріп үлгерді, бортта бойлатып, оң қапталдан сарыарқа ойыншылары қазір енді соққы қақпаға бағытталған, қайта серпілген шайбаға бірінші жеткенімен бірден соққы жасауға мүмкіндік болмады. Саян Данияр командаластарына қалдырды. Енді сол қапталда қайтадан Гримзен екеуі бас алмасты, ортадан Голоднюк жақсы қосылған еді, алайда соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Қайтадан сарыарқа ойыншылар қазір бестіктер алмасуда. Соңғы бірінші кезеңнің соңғы секундтары, бінекей 97-ші нөмірдегі Степан Гримзен жаңа шабуылды бастап өзі алмасуға кетті. Алға қарай бағыттаған және бұл жерде қақпашы дер кезінде ептілік танытты Иван Палашков. Әлде болса сарыарқа ойыншылары қарсылас аймағында шайбаға талас жүргізіп жатқан. Сонымен бірінші кезең аяқталды. Есеп 3-0. Сарыарқа сенім түрде алға шықты. Қазір енді бізбен бірге болыңыздар. Әріптесім Виталий Несіпбаев Алтай Торпедо сапындағы ойыншылардың бірімен сұхбат құрып ой бөліседі. Содан кейін бірінші кезеңді қорытындылайтын боламыз. Жалпы статистикаға көз жүгіртеміз. Оған дейін арнайы сұхбат Виталий Несіпбаев интервью алып ойыншылармен ой бөліседі. Яғни Алтай Торпедо сапындағы сондай ақ параллель өтіп жатқан ойындарға да көз жүгіртіп өтуге болады. Торпедо Номад есеп 2-1, ал Арлан Құлагер есеп 1-0. Ал біздегі ойын 3-0 алда келе жатыр. Қазір команда капитаны, яғни Алтай Торпедоның 21-ші нөмірдегі Руслан Құрсақбаевпен сұхбат құруға ниеттенген Виталий. Сонымен күтейік жалпы сұхбатты. Ал параллель өтіп жатқан ойындарды айттық. Жаңа ғана Торпедо өз алаңында, яғни Өскеменде Номадты қабылдап жатыр. Есеп 2-1, екінші кезең өтуде. Біздің ойыннан жарты сағат бұрын басталған еді бұл кездесу. Қазір Виталий 21-ші нөмірдегі Руслан Құрсақбаевпен, яғни Алтай Торпедоның капитанымен сұхбат құрып ой бөліседі. Ендеше Виталийге кезек берейік. Капитан Алтай Торпедо Руслан Құрсақбаев. Руслан, ну для начала комментарии по периоду. Ну, хорошая игра. Ну, мы много проваливаемся, много у себя в обороне играем. Тяжело так играть в 3 застава. Сил мало не хватает. Просто, в принципе, на игру тяжело будет играть. С таким соперником, как Сарыарқа, тяжело играть. Но это ни в коем случае не пораженческий настрой. Нет, нет, конечно, нет. Мы выходим всегда биться. Даже если не на победу, но мы выходим биться, стараться. Для зрителей, за себя играем, для родных. Ну, вопрос немножко может быть не очевидный, но выход плей-офф удивил, там Сарыарқа, Темиртау с Актобе играли. Смотрели, кстати, за этой игрой? Да, конечно, мы всей командой наблюдали. Да нет, ну как удивил, мы думали, как бы бок о бок шли с Темиртау, старались, и они старались, и мы старались, ну нам где-то больше повезло просто, я считаю, и все. Ну а так, в целом, Сарыарқа, наверное, не самый лучший соперник по первой стадии плей-офф.
Да, соперников не выбирают. На кого выходишь, на того выходишь. Со всеми должен биться, стараться. Кто хочет? Сарыарқа және Алтай Торпедо бірінші кезеңге көз жүгіртіп өтейік. Жалпы шайбаға елгету жағынан әлбетте Сарыарқа басым болды. Бірден алға қарай ұмтылып, бұл жерде Анаховский оң қапталдан шабуылға қосылған еді. Жойқын соққы қақпашы бұндай соққыға дайын болмай шықты. Иван Палашков осылайша бірінші шайбаны өткізіп алған сәт. Борисевич әдеттегідей белсенді болды. Және қос қапталдан шабуылдаған Сарыарқа ойыншылары Алтай Торпедоны қақпасына қарай тықсырып тастаған еді. Бұл енді екінші гол, алыстан соққы бағыттаған Баранков, сондай-ақ Эмиль Нургалиев, нәтижелі пас авторлары және Барбашов бұл жерде гол соққан еді. Қақпалында қарбаласқан сәт таяқшасын тосып үлгерген және Палашковтан айласын асырған еді. Бұл енді бірінші кезеңде ара-тұра осылайша Алтай Торпедо ойыншылары қарымта шабуылға шыққан еді. Борисевичке қарсы бұл жерде ойын тәртібі бұзылды. Жалпы қос қапталда қыспақ қалып осылайша шабуылдады. Әлбетте күшті әдістер қолданылды, сондай-ақ жігіттердің де жүйкесі сыр бергенін көрдік. Дегенмен төрешілер дер кезінде ойынға араласып үлгерген болатын. Тағы да бір соққы бұл жерде Варанков, нәтижелі пастың авторы және Горняктан жалға келген, яғни Ширяев гол авторы, үшінші голдың авторы атанды. Және ескеретіні Куничников нәтижелі пас Варанков сол қақпаға бағыттады, ал қақпа алдында қарбасқан сәт Ширяев үшінші голды соққан еді. Сонымен бірінші кезең аяқталды, есеп 3-0. Жақсы ойыншылар матчта жеңіске жетеді. Ұлылар рекорд орнатады. Аңыз адамдар ойынның тағдырын шешеді. Инспорт телеарнасы хоккейден Қазақстан чемпионатының 30-шы мерейтойлық маусымын ұсынады. Толғаларды тоғыстырған лига. 13 команда Қазақстанның чемпионы болуға таласады. Жібер балма, жанкүйер бол. Прохоккей лигасы матчтардың тікелей көрсетілімін Инспорт телеарнасында және insporttv.kz сайтынан көр. Дайынсыз ба? Ойнайтын уақыт. Қазақстанның ұлттық баскетбол лигасы Инспорт телеарнасында. Баскетбол лигасының үздік 5 клубы. Астана, Барсы Атырау, Тобол, Ақтөбе және Каспи. Бұл елдің баскетбол лигасының мерейтойлық маусымы. Ойынды бізбен баста. Инспорт телеарнасынан баскетболды көр. Ұлттық баскетбол лигасының бас демеушісі 1xbet букмекерлік кеңсесі. Первый этап Кубка Казахстана по кёрлингу. 8 регионов, 47 команд, 5 дисциплин, 3 возрастные категории. 4 по 15 марта. Алматы-Арена. Прямые трансляции на телеканале Инспорт.
Арлан командасының бас бапкері Сергей Павлович Берников сұхбат берген және қазір біз сіздермен осы ойындағы ең қызықты сәттерді көріп естімізге аламыз. Әділбек Итаев бұл ойында есепті ашқан, нәтижелі пас берген Диас Гусейнов. Сандық қосмықты Номад командасы тамаша пайдаланды, есеп 1-0 бірінші кезеңде. Және Диас Гусейновты атап өтеміз әрине, Әділбек Итаев өте жойқын соқты, есеп 1-0. Бірақ Арлан командасы өзінің бұл ойындағы бірінші сандық басымдылығын нәтижелі түрде пайдаланды және есепті теңестірген. Ал бізге Әділбек Итаевтың тоқысын көрсетілді. Арлан әрине өте белсенді ойын көрсеткен, әсіресе шабуылда. Жәнінде Старцевтің берген пасынан кейін пластинин соқ жасаған, Әмірбеков командасын құтқарған. Жалпы Арлан командасы бірінші кезеңде бірнеше рет қауіпті соққылармен көзге түскен, жәнінде есепті теңестірген Роман Грабаренко. Көк сызықтан тура және қатты соққы жасаған қорғаушы, есеп 1-1, Александр Менщиковтің қуанышы әрине сөзсіз. Бұл ойында, бұл эпизодта жалпы Менщиковтың да жақсы жұмысын атап кетуіміз тиіс. Есеп 1-1 бірінші кезеңде және де Арлан командасы осы кезеңнің аяқталуына дейін 2 минут қалғанда тағы бір мүмкіндікті жіберіп алған. Ал негізгі шешуші кезең бұл екінші кезеңге байтуға болады, себебі осы кезеңде Арлан командасы 2 шайба соғып алға шыққан. Владимир Маркелов өз командасының екінші шайбасын соққан. Владимир Маркелов сегізінші нөмірлі Арлан командасының шабуылшысы. Бірінші шабуылда пластинин мүмкіндікті пайдаланған жоқ, ал екінші мүмкіндікті Маркелов жүзеге асырды. Жақын бұрышты жаба алған жоқ Жаладин Әмірбеков және Мади Диханбекті ешқандай кедергі жасаған жоқ және Владимир Маркеловтың бұл эпизодтағы жұмысы өте маңызды болып шықты. Есеп 1-2 Арлан командасының пайдасында. Осыдан кейін Арлан командасы қорғанысқа назар аударып қателікті пайдаланған. Данил Половников нәтижелі пас берген және Данила Карабань жойқын соқты және есеп 1-3. Қорғаушылардың да қателігі бұл жерде сөзсіз. Және Половниковтың тамаша пасын атап кетеміз, ал Карабань болса осы маусымдағы өзінің 22-ші шайбасын соқты. Александров тамаша мүмкіндікті жіберіп алды, Румянцевтің тамаша реакциясы және де есеп бізде өзгерген жоқ, 1-3 екінші кезеңнің нәтижесі бойынша. Ал үшінші кезеңде Номад қаншама тырысқанмен бұл ойында Илья Румянцевтің қақпасына шайбаны енгізе алған жоқ. Арлан болса бірнеше рет өткір шабуылды өткізген болатын. Осы жолы Менщиков және де оның әріптестері де қаншама тамаша мүмкіндіктерді жіберіп алды. Ал нәтижелі соққы жасаған осы жолы Константин Пархоменко, ал тамаша пас берген Владимир Маркелов. Өте әдемі комбинация және Маркеловтың әрине ұмтылысын атаймыз және де Пархоменконың дәл және жойқын соққысы. Есеп 1-4 осы ойындағы финалдық есеп деп айтуға болады. Есеп 1-4 Арлан соңғы минутта тағы бір мүмкіндікке ие болған және де Маркеловтың да дубль авторы атануға тамаша шанс жіберіп алған және де есеп 1-4 Арлан командасының пайдасында. 80% жинап Сергей Берников командасы 2-ші орында тұрақталды. Ойын статистикасы соққы бойынша Номад командасы алда 35-20, шайба үшін талас 29-22. Номад командасының пайдасында сандық басымдықты командалар бір рет пайдаланды және 12-18 бұл айып уақыты. Сонымен құрметті жанкүйерлер, назар салып
тыңдағанда үшін рахмет. Ертең келесеміз. Инспорт арасымен болыңыздар. Хоккейді сүйіп, өз сүйікті ойыңызбен болыңыздар. Возвращаемся на Крокодил-арену. Ну и статистика после первого периода. Броски по воротам 12 против 5. Выигранные вбрасывания 6-4. Здесь тоже карагандинцы впереди. Но и одну шайбу Сарыарка забросила в большинстве. К слову, хозяева не удалялись в этой 20 минутке. Но вот у Алтай-Торпедо 6 штрафных минут, 4 из которых Лакомов заработал. Ну вот таковы цифры первого периода. Ну и результат это было 3-0. Сарыарка впереди. Ну и как отметил на перерыве капитан Алтай-Торпедо Руслан Курсакбаев, проваливаются они немножко. Ну и смотрим на юные дарования карагандинского спорта, в частности фигурного катания. Вот они, будущие звездочки нашего спорта. Конечно же, мы сильно надеемся и ждем от них больших результатов на Олимпийских играх. Ну а пока наблюдаем за этой милотой. Ну что ж, аплодисменты юным спортсменкам, в частности этой милой девушке, девочке. Ну и вот, собственно, она нам продемонстрировала свое выступление. Ну, а сейчас мы возвращаемся в хоккей. И команда уже на льду. Сарыарка, Алтай-Торпедо. У нас плей-офф, первая игра. Ну и пока хозяева ведут 3-0. Ну, как сам отметил Курсакбаев, капитан Алтай-Торпедо, тяжело им против такого соперника. Это цитата. Играть в три звена. Конец цитаты. Ну и вот здесь немножечко так перекусить есть возможность, учитывая, что многие пришли на матч сразу после работы. Ну и вот, в отличие от футбола, кстати, ну так, немножечко задену я футбол, в хоккее все-таки с учетом рабочего времени многих игр начинаются, 7 часов вечера, это, в принципе, для большинства удобно, нежели, к примеру, в футболе, когда может в будний день игра в 3 часа начаться дня. Ну, не суть. Полошков, ну и вот здесь ребята, такое НХЛовское, про-хоккей-лиговское обличие. Ну и Питтсбург Пингвинс неплохо так по цветам сочетается с Сарыаркой. Видите, как вышло. Это мужчина был с роскошными усами. Так, ну сейчас у нас стартует второй период. И посмотрим, как дальше у нас будет развиваться событие. Тут Руслан Курсакбаев начал говорить нам о том, что в три звена тяжело играть. Но, тем не менее, подчеркнул, что никаких пораженческих настроений у Алтай-Торпедо нет. Вот что-то парню плохо или слишком хорошо, либо слишком вкусные чипсы. Ну вот Фадеев здесь, видите, кивнул головой. Ну, я думаю, не специально. Так, ну что, стартовое бросание второго периода. Вот такая шайба у нас, спасибо. Тем тоже нужно показать. Красивая.
стартовое вбрасывание периода под номером 2. Ну, поехали. Караганицы выиграли это вбрасывание. Ну и в целом в первом периоде чаще именно с хозяева выигрывали в этом компоненте игры. Ну что ж, сейчас хозяева. Конечно, в первом отрезке не так много было моментов у Алтай Торпедо, но думаю, может быть, какую-то работу сейчас в перерыве у раздевалочки господин Фадеев провел с своими подопечными. Ну вот, собственно, и гости сейчас шайбы. Правда, ненадолго и хватило. Сикса, перевод. А здесь уже шайба за воротами оказывается Волошкова, но подскользнулся Грымзин, за собой соперника утянул. Ну и вот выбираются из своей зоны Алтай Торпедо. Команда, что называется, представляющая родину нашего отечественного хоккея. Но вот в эти минуты другая команда из Каменогорска также в первом раунде плей-офф играет против Намана. Момент у Сарарки. Отбились, бросок мимо. Хотя могло быть опасно, учитывая, что там был дезориентирован сейчас Полошков. Но промахнулся сейчас нападающий Сарарки. Но караганинцы вновь идут вперед. Уже с правого борта проникающая такая передача. На противоположный переводят. Шайба у синей линии. А здесь уже наброс на пятак. Шайба отскакивает от Полошкова. И тут же караганинцы ее прибирают. За воротами Полошкова. Грымзин разворачивается. Хотя там на нем сейчас довольно неплохо так Скоробогатов висит. Но в итоге все у нас закончилось тем, что шайба вновь у карагандинцев оказывается. В принципе, вот здесь у нас Кунишников набрасывал новичок Сарарки, но отскочила шайба на рифеля. Рифель уже дальше, вновь рифель. А в итоге все у хозяев опять впереди. Должно было получиться, но ранее прозвучал свисток. Анаховский первую шайбу в этом матче забросил. Ну и первого матча в плей-офф для себя. Петерес Скудра. Лабас Вакарас, что называется. Так, будет вбрасывание у нас у синей линии. Фадеев такой прям весь на стиле. Черная водолазка, пиджак. Волевой подбородок, как говорят девушки, которые недавно 8 марта отметили. Отмучились, конечно, многие из нас мужчин. Впереди Наурес. Но пока смотрим, как у нас стартует Прохоккей Лига СЭП плей-офф. 2 минуты команды только сыграли. Сарарка там немножко, извините уж за просторечие, возится в зоне у соперника. Но вот пока до какого-то прям по-настоящему выверенного момента дело у нас не дошло. Алтай Торпедо в центральной зоне входят уже. И здесь оставление было, но на соперника. Аккуратно соперника там Барбашов успевал. Хороший перехват. Шайба у нас в зоне у Сарарки. Это редкость довольно. Ну, с учетом того, как в первом периоде команды играли. И Сарарка. Сарарка. И здесь тоже безадресно. Немножечко так пассивно сейчас атаку развивали карагандинцы. Ох, на силовой сейчас споймался хоккеист Алтай Торпедо. Наоборот, забивание. Но здесь Полошков уже все прикрыл, все, что можно. Ну и шайбу к трибуны требуют, что, собственно, логично. 3 минуты команды сыграли, а у нас пока заброшенных шайб не было. Я Сарарка қазір шабуылда, солға апталда талаш жүргізуде. Бортын бойында Беляев шайбаны командаластарына сақтап қалған болатын. Және гол! Есеп 4-0. Қазір көрек бұл шабуылдың нүктесін 9-шы нөмірдегі Денис Федоров. Бұл жігітте осылайша бүгінгі кездесуде көзге түсіп ұпай жинады. Қақпаға бағыттаған және бұл жерде Беляев өте белсенді болған еді. Шайбаға талаш жүргізіп ортаға қарай ойыс барып қақпаға қарай бағыттады. Және таяқшасын Денис Федоров тосып үлгерген екен. Есеп 4-0 және қазір ортадан бастайтын болады қайтадан. Шайба аталас. Алтай Торпедо ойыншылар алға қарай бағыттады. Енді сол қапталда қарсылас аймағында шайбаны бағыттаған және соңғы сәтте жақын бұрышты жауып үлгерді қақпашы. Дегенмен Алтай Торпедо ойыншылары соғылған голдан кейін бірден жауап бергісі келген еді. Алайда ол ойлары толыққанды жүзеге аспады. Голодюк қақпа қарай бағыттаған.
командаластарына жетпеді. Алтай Торпедо ойыншылары тосқауыл болды. Тағы бір шабуыл орталықтан ұмтылып келе жатыр. Я екінші кезеңде алғашқы минуттан Сарыарқа белсенді болды. Бір гол соқты. Енді ғана Алтай Торпедо ойыншылары жүйелі бір шабуыл ұйымдастырып, қақпаға соққы жасап көрген еді. Алайда қақпашы жақын бұрышты жауап үлгерді. Команда капитаны Эдгар Сиксна плей-оффқа ерекше стилде, яғни қосылған екен. Кожевников жасаған соққыны қайтарды. Сол қапталда Сарыарқа әлде болса қарсылас аймағында шайбаға елгетіп, қос қапталда қыспақ қалуда, қайтадан жаңа шабуыл. Артқа қарай шегінуге тура келді. Қазір енді бестіктер алмаса да команда капитаны назарларыңызда жаңа шабуылды орталықтан бастап берді. Оң қапталда шайбаға талас Кожевников командаластарына. Енді орталықтан сол қаптал соққы жасауға жақсы позиция болған еді Кожевников, алайда тым ұзатып алды шайбаны. Жаңа шабуыл және қақпаға бағыттаған. Бұл жерде қорғаушылар, яғни шайбаны қайтарды. Тағы да соққа Палашков. Мінекей назарларыңызда Иван Палашков, 35 жастағы өте тәжірибелі ойыншылардың бірі және бас бапкер Евгений Фадеев. Қазір енді Палашков қақпасы маңындағы нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады. Өте жылдам ойынды тамашалдамыз. Әсіресе Сарыарқа ойыншылары алғашқы минуттан белсенді. Рахманов артқа қарай жаңа шабуылды бастап берді. Орталықта жаңа статистика, бірінші кезеңде 12 мәрте соққы жасаған, ал Алтай Торпедо 5 рет соққы жасаған екен. Дөп тигізген, яғни қақпаға бағыттаған соққылар саны. Орталықта шайбаға талас және соққы жасауға мүмкіндік берген жоқ. Дегенмен Сарыарқа ойыншылары сақтап қалды. Бұл жерде артқа қарай шегінуге тура келді. Федор Хорошев шайбаны көк сызықтың бойында сақтай алмады. Жаңа шабуыл енді қазір. Оң қапталдан Рахманов командаластарына. Рахманов ортадан ашылды және шайбаны сақтай алмады. Қарымта шабуыл, тамаша мүмкіндік. Алтай Торпедо ойыншылары бұл жерде Жанғазинов, Әділбекке жақсы мүмкіндік болған еді. И вот Алтай Торпедо в зоне, сейчас у карагандинца, в принципе, неплохо так двигается шайба, и вот здесь можно было бы и подставиться, но не случилось. Карагандинцы, перевод направо, вот до касания, ну и вот уже неплохо шайба ходит у Сарыарки. Ну вот так вот, в принципе, обменивались такими остротами, но, правда, до каких-то вот опасных моментов ворот не доходило. Крамарь, который давно уже, можно сказать, не играл. Ну и вот, собственно, за первый период только 5 бросков Алтай Торпедо нанес. И то, если честно, субъективно удивился. Я думал, меньше там будет, но виднее, хороший момент. Обежал ворота, подскользнулся. Правда, шайба вновь у карагандинцев. Наброс. Ну и свистит арбитр. Коммерческая пауза. Хоккей лигасы матчтарын Full HD сапасында InSport телеарнасынан көр. InSport TV.kz. Кабелдік операторыңнан талап ет. Так, реклама у нас миновала, и теперь будем наслаждаться хоккеем. Показывают там Петреса Скодру. Ну и будет вбрасывание. Сейчас у нас последует. У нас, кстати, 2-2 в матче Торпедо на мат. Там второй период завершился. Ну а в игре Орлан Кулагер 1-0. Орлан ведет по-прежнему. Пархоменко единственную шайбу забросил. Ну и вбрасывание. Нам Степана Грымзина показывают.
Ну, на точке выбрасывания Саян Данияр. Палашков. Караганинцы выиграли выбрасывание, но шайба в итоге вот эта торпеда. Правда, гостям далеко с ней укатиться не удалось. На синюю. Нургалиев наброс. Здесь Грымзин, в принципе, подставлял клюшку, но не так, как хотелось бы. Еще одно выбрасывание. Ну и вновь у ворот Ивана Палашкова. Если в случае чего, Палашкова может Матвей Ершов заменить. Ему 20 лет. Но смотрим вбрасывание, а пока смотрим на Фадеева. Лагунов против Данияра. Ну и шайба в центральной зоне. Немножечко приходится Алтай Торпедо спускать ее. Здесь безадресно. Проброс. Ну, вот, собственно, вот так вот у нас момент у Алтай Торпедо и захлебываются. Эмиль Нургалиев. Петр Эскудра и фломастеры. Что вечером делаешь, говорит Козлову. Занят. Вбрасывание. Да и сразу бросать пытались сейчас хоккеисты Арки, но прозвучал свисток. Федоров на точке. Так, я думал, мужчина здесь трибуны хочет зажечь, а он и зажигает по-своему. Какая музыка, такие танцы. Сарарка, шайба, но здесь, правда, у гостей она оказывается. Вот гостям, ух, здесь бортик так припечатался. Не хватает какого-то вот смысленного действия. Может быть, сейчас. Ну, в принципе, бросай. Ну, что, бросал Лагунов. В Крамаря. Ну вот он, Лагунов на ваших экранах. 21 год Лагунову. Ну, этот момент на болтуре. Лагунов до конца не верил, что ему сейчас бросать придется. Но в итоге он увидел, что Рыжих там не поспевал. И пришлось Лагунову самому эпизод завершать. Вот он высматривал господина с фамилией Рыжих. Но пришлось самому все исполнять. Назаренко против Анаховского. Шайба у Сарарки. Ну и, кстати, много таких вбрасываний, которые караганинцы выигрывают. И, в принципе, вот здесь суета в зоне у ворот Палашкова. Но вот сейчас так вот немножко рвано играют. Перевод на противоположность. Жаренов, наброс! Самое интересное в этом эпизоде было, как Палашков среагировал на него. Анаховский за воротами Палашкова, но здесь выкатывал, что называется, на блюдечке. Правда, блюдечко оказалось у нас с каемочкой. Ну и вот здесь опять, ну что такое, Рахманов здесь вроде и не собирался конфликтовать против Рифеля, но Рифель настроен решительно. Палашков и расписной шлем. Вот он, Михаил Рахманов на ваших экранах. Ну и пошел на скамейку для запасных. Так, вбрасывание. Вот две юные барышни. Тактику Петра со Скудра обсуждают. Ну что, смотрим вбрасывание. Очередное. Ну, кстати, во втором периоде так намного больше стало таких у нас остановок в игре. И вот этих вбрасываний, и, как правило, у ворот Палашкова все они у нас происходят. Алтай Торпедо выбирается из своей зоны. Ну вот все, зарывается у нас у левого борта. И здесь, правда, вот видите, Сара Аркене удалось шайбу прибрать. И Алтай Торпедо на секунду дольше обычного подержал ее. Перевод направо, центральный. Входит в зону к сопернику. Наброс не проходит. Там немножко отрикошетила шайба, но как бы там ни было, осталось у хозяев.
Ну и вот, собственно, вновь Сарарка буквально вбегает в зону к сопернику. И здесь же тут же последует у нас потеря. Ну что, коллега, немножко так рвано у нас второй период смотрится, неоднозначно весьма. Ну и, может быть, вторая половина периода будет поинтереснее. Я Виталий Дурсойтасын. Қазір енді екі команда ойыншылары алма-кезек шабуылдар ұйымдастырып көрген еді. Және шайбаны алға бағыттады. Асыралы ақтырыс нүктеден ойынға қосатын болады. Үзіліс көп, расымен бірінші кезеңдегі де емес, екі команда ойыншылары. Нүктеде қазір шайбаға талас үйгет болады. 44-ші нөмірдегі Андрей Лагунов, оған қарсы Борисевич. Борисевич жалпы бүгін 3-ші бестікте өнер көрсетуде. Гарняктың жалға келген екі командаластарымен. Алтай Торпедо ойыншылары жақсы бір мүмкіндік. Қазір қарсылас аймағында шайбаға иелік етіп, соққы, қақпаға соққы жасауға амал қарастыруда. Оң апталдан қақпаға бағыттаған еді, алайда Сарыарқа ойыншылары иелік етті. Жаңа шабуыл қазір ортаға қарай тастаған еді. Шайбаға иелік ете алмады. Андрей Лагунов қазір оң апталда. Командаластарына пас беруге мүмкіндік бермеуде. Қазір Сарыарқа ойыншылары қорғаныста да және шабуылда да өте сауатты ойын өрнегін көрсетіп жатқандығына куәгерміз. Орталықтан тамаша мүмкіндік. Қазір соққы жасауға сәл қалды. Дер кезінде ептілік танытқан болатын. Дегенмен қазір төрешілік ысқырығы. Бұл жерде ойын тәртібі бұзылды. 23-ші нөмірдегі Никита Назаренко екі минуттық айыбын өтеу кетті. Я таяқшасымен қағып қалған үшін. Енді 5-4 форматта ойынды тамашалайтын боламыз. 1998 жылы дүниеге келген екен. Және бас бапкер Сарыарқаның Петерес Скудра. Қайталап көрейік соңғы эпизодта. Және бұл жерде Саян Даниярға қарсы тәртіп бұзылған екен. Бірден шайбаға талас. Сарыарқа ойыншылары қарсы аймағында сақтап қала алмады. Крамар командаластарына қалдырды. Сарыарқа алға қарай ұмтылып келе жатыр. Қазір позициялық тұрғыдан орналасып соққы жасайтын болады. Орталықтан Саян Данияр қосылған болатын. Қайтадан сол қапталда шайбаға талас. Саян Данияр командаластарына соңғы минуттарда өте белсенді Сарыарқа сапында. Бұл жерде шайбаны көк жолақтан шығарып алды. Және төрешінің ысқырығы шалынды. Енді Алтай Торпедо қақпасы маңындағы нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады. Жергілікті жанкүйерлер ойынды жіті бақылап отырған сәт. Рахманов, көңілі де көтеріңкі, ойыны да жүйелі. Саян Данияр нүктеде, оған қарсы 29-ші нөмірдегі Константин Бондаренко шайбаға талас жүргізетін болады. Бірден пайсақ тұрғыдан орналасуға шайбаға иелік етті. Сол қапталдан Эдгар Сиксна орталықта. Анаховский соққы жасауға мүмкіндік бар. Қақпаға қарай бағытталған еді командаластарына. Анаховский, Эдгар Сиксна және сол қапталдан Эдгар Сиксна өз соққы. Рахманов алдыңғы шепте жүрген болатын. Сондай ақ Саян Данияр орталықта. Анаховский қақпанына қарбасқан сәт бірден шайбаға иелік етіп, мұзға басып үлгерді. Бүгін жігіттердің жүйкесі сыр беріп, осылайша біреміз бірнеше рет қақтығысып қалғанын көрдік. Қайталап көрейік соңғы эпизодта. Анаховский бағыттаған болатын. Бұл жерде Рахманов және орталықта Саян Данияр соққы жасап үлгермеді. Қақпашы шайбаны мұзға басты. Қайталап көрейік тағы да. Оң апталдан дер кезінде ептілік танытқан Иван Палашков осылайша қауіпті бетін қайтарды. Және командаластарда дер кезінде көмекке келіп үлгерген болатын Қайыров қорғауша. Мінекей Гарняктан жалға келген Кунишников
Максим Кунишников бүгінгі кездесуде, бірінші кезеңде нәтижелі пас берді. Осылайша алғашқы ойынның өзінде де жүйелі шабуылдарға өз септігін қосқан болатын. Сол қапталда шайба мен қазір сарыарқа ойыншылары 2 минут бойы шабуылдауға мүмкіндік болған еді. Әлде болса толыққанды жүзеге асыра алар емес, пайсал тұрғыдан орналасып қақпаға соққы да жасап үлгерген еді. Оң қапталда және орталықтан Емел Нұрғалиевтің өте жойқын соққысы қақпа бағанына тиіп кейін серпілгенін көрдік. Емел Нұрғалиев бұл жерде қазір Кунишников алға бағыттаған командастарына жетпеді. Қайтадан орталықта Емел Нұрғалиев өте жойқын соққы жасай алатын ойыншылардың бірі. Бағыттады қақпаға және соққы бұл жерде дер кезінде қақпашыға көмекке келіп үлгерді. Сонымен екінші кезеңнің аяқталуына 8 минут уақыт қалды. Ал сарыарқа артық құрамда өз мүмкіндігін толыққанды жүзеге асыра алар емес. Ну и Алтай Дарведа в полном составе играет. И здесь уже Караганица вновь созидает впереди. Ох, вроде как рыбкой рухнул перед воротами Палашкова. Завалился хоккеист Алтай Дарведа на лед. Ну и такая вот борьба сейчас у бортов. Здесь все смешалось у нас. Но в других городах все по-прежнему. В третий период в Туске-Магорске. Ой-ой-ой! Залетает шайба под номером 5. Ну и вот здесь корчится от боли хоккеист Сарыарки. И тут потасовочка еще у нас параллельно возникла. Да уж! Начал я говорить о том, как развиваются у нас события в других городах, а здесь повреждения у хоккеиста Сарыарки. Давайте на повторе смотреть. Здесь наброс, шайба вкатывается в ворота. А что дальше? А дальше вот, собственно, не было видно, что там было. Может быть, сейчас. Вот так вот на шайбе. Ох, как, собственно, сейчас прилетело от Курсакпаева. Полохов забросил шайбу, но здесь досталось хоккеисту Сарыарки. 5-0. Саян Даниар на льду, вот мне коллега подсказывает. Ну и вот арбитры совещаются. Да, Саян Даниар это. Ну вот помогают партнеры. Получает повреждение Даниар. Будем надеяться, что все в порядке с Саяном. И он продолжит игру. Безусловно, ценный хоккеист. Ну и Кирилл Полохов, автор заброшенной шайбы. Ну и Шахрин зазвучал у нас на арене со своим знаменитым «Какая боль!». Да, видеопросмотр игрового момента. О, как Петр Скудрос строго посмотрел на все происходящее. И вот еще раз. Ну и вот опять с Козловым о чем-то договариваются. Ну вот еще один раз посмотрим на момент с взятием ворот. Вот Полохов отличился заброшенной шайбой. Ну и вот, собственно, все потом уже ринулись на подмогу к Саяну Данияру, который лежал на льду. То здесь досталось, конечно, от Курсакпаева Данияру. 5-0. Да, и как поет Шахрин, все прощают нам женщины, наши женщины, и смех, и веселье, даже Аргентине. Но вот сейчас простят ли Курсакбаеву этот эпизод арбитры, сейчас мы узнаем. Фадеев, мне кажется, как с сирены стартовое выбрасывание, встал в такую позу, по-моему, больше не двигался. С Кудром, с фломастером, значит, не все еще потеряно. Так, ну арбитры у нас эпизод смотрят, давайте посмотрим. Ух, какой заряженный болельщик. Торпеда на мат, третий период 2-2. Архипов у Торпеда. Михнин сравнивает у Намада в большинстве. Гунин вновь восточных казанцев поводил вперед, а Котятов вновь сравнял. Орлан Кулагер 1-0, у них второй период, как и у нас. Пархоменко автор пока единственной заброшенной шайбы. Ну и переговаривают сейчас арбитры.
Я соңғы эпизодта Саян Данияр қарсы тәртіп бұзылды ма жоқ па соны бене бақылауға жүгіну арқылы анықтап жатыр. Төрешілер жанкүйерлер қауымы да күтуде. Қандай шешім шығарады екен. Я бір қарағанда ойын эпизодта барлығы ойын форматына сай сияқты. Дегенмен шынтағымен өте жойқын соққа жасағандай көрінді. Себебі Саян Данияр сылтауратып арнайы айып уақытын алатын жігіт емес. Бұл енді бас бапкер, назарларыңызда болған. Сол себепті қазір енді Саян Данияр мамандардың көмегіне жүгініп қайтадан шамал уақыттан кейін қатарға қосылады деген ойдамыз. Команда капитана Эдгар Сиксна, назарларыңызда. Үзілісті пайдаланып бауын мықтап тартып алғанды жүн санаған екен. Барлық күтуде. Ал енді параллель өтіп жатқан ойындарда Торпедо және Номад таразы басы теңескен екен. Есеп 2-2. Арлан бірден өлі сеппен алда келе жатыр. Осындай кездесулерге де көз жүгіртіп отырғанды жүн санадық. Сонымен күтудеміз нақты қандай шешім шығаратынын. Жалпы бірінші кезең 3-0 есебімен аяқталса, екінші кезеңде 2 гол соғылған болатын. Саян Данияр қарсы тәртіп бұзылды және бірден сол сәтте гол соғылған еді. Әлде болса жанкүйерлер қауымы күтуде. Барлығы да бейне бақылауды бір емес бірнеше рет қайталап көрді. Сонымен нақты шешім қандай шешімге келді екен? Күтейік. Ортаға қарай беттеп. Иә. 5 минутқа жазыланды. Бұл жерде команда капитаны Алтай Торпедоның Руслан Құрсақбаев тәртіп бұзған болатын. Қазір енді төрешілері келіп өз үкімін айтуда. Иә, бірден алға қарай ұмтылған Мадияр Ибрайбеков қазір бұл жігітте сөзсіз ойыннан қуылатын болады. Сондай-ақ төреші де жарақат алып қалған екен. Бұл жерде екі жігіт қақтығысқан сәтте Мадияр Ибрайбеков бәлкім екі ойыншыны жіберіп біраз қақтығысқанын, жұдырықтасқанын тамашалап алайықшы деген жанкүйерлердің де тілегін естіп отырмыз. Бірақ бұған төрешілер мүмкіндік бермейтіні анық. Мадияр Ибрайбеков қазір бұл жігітке де қарсы нақты шешім шығаратын болады. Ал Руслан Құрсақбаев ойын соңына дейін қуылған болып керек. Сондай-ақ Мадияр Ибрайбеков бұл жігітте ойын соңына дейін және төрешіде екі ойыншы қақтығысқан сәтте сәл жарақат алып қалған еді. Иә, осындай сәттер Мадияр Ибрайбеков ойын соңына дейін бір жағынан қажет емес еді. Негізінен төрешілер шығып Руслан Құрсақбаевқа қатысты нақты шешім шығарып жатқан еді. Ал атойлап ортаға шыққан Мадияр Ибрайбеков бірден Руслан Құрсақбаевқа қарсы тәртіп бұзды. Содан кейін ойын соңына дейін қолды. Ал Руслан Құрсақбаев болса қарсыласына, яғни Саян Даниярға қарсы дөрекі ойнаған үшін жазаланады. Сөзсіз. Я, Руслан Құрсақбаев та ойын соңына дейін қолды. Себебі қарсыласына, яғни ойын тәртібіне сай емес іс-қимыл жасаған. Яғни басына соққы жасап, осылайша ойын соңына дейін қолып отыр. Оның орнына Иван Войтов қазір айыбын өтейтін болады. Мінекей Мадияр Ибрайбеков бұл жерде
бірден ұмтылып, Руслан Курсақбаевта жекпе-жекке шақырған сәт. Я бұл жерде Мадияр Ибрайбеков бірден Руслан Курсақбаевқа қарсы ұмтылып, екеуі де қазір ойын соңына дейін қолында. Енді Мадияр Ибрайбековтың орнына Дуреченский айыбын өтеуге кеткен болатын. Анаховский қазір шайбаға елгетіп сол қапталда талас жүргізуде. Да, события, конечно, были у нас довольно эпичными, но сейчас игра у нас главное возобновилась, и мы продолжаем смотреть хоккей. 7 минут командам еще играть во втором периоде, карагандинцы с шайбой, ну и здесь уже хозяева пошли вперед, входят справа по правого борта, обижают, заруливают на биток, но уже до завершающего момента дело у нас не дошло. Ну и Алтай-торпеда. Шайба у Крамаряну, оставил он ее своему партнеру, там Беляев подкатился к нему. 6,5 минут у нас остается. Сарарка вновь по правому борту входит в зону, и здесь уже на бросок, и шестая! Жаренов шестую забрасывает в ворота Алтай-торпеда. Ну, я думаю, победитель в этом матче, конечно, уже ясен. Ну и вот, собственно, Евгений Жаренов. Давайте еще раз полюбуемся. Это Джангазинов не поспел за Борисевичем, но и в итоге шайба оказывается у нас в воротах. Жаренов на ваших экранах. 6-0. Ну вот, собственно, посмотрели мы еще раз на эту шайбу. Довольно неплохо так все было исполнено. И самое главное, результативно. Сарыарқа ойыншылары осылайша 6-шы голды соқты. Және оң қапталда шайбаға талас жүргізуде. Алтай торпеда қорғаныста. Қазір енді жаңа шабуыл ұмтылып көрген еді, бірақ мүмкіндік бермеді. Сарыарқа ойыншылары Борисевич ортаға және соққы жасаған 12-ші нөмірдегі Сергей Барбашов. Алайда қорғаушылар дер кезінде қауіптің бетін қайтара білді. Алтай торпеда ойыншылары. Эдгар Сиксна қазір артқа қарай. Командаластарына Эмиль Нургалиев. Эдгар Сиксна екеуі жұптасып, талай жыл бірге өнер көрсетіп келе жатқан сарыарқа сапындағы тәжірибелі ойыншылар оң қапталдан соққы Федоров жасаған болатын. Қайтадан шайбаға иелгетті орталыққа. Қарсылас аймағында қазір әлде болса шайбаға иелгетуде 4-4 форматындағы ойын жалғасуда. Гримзен шайбаға талас жүргізген болатын. Алайда Алтай торпеда ойыншылары мүмкіндік берер емес. Енді оң қапталдан алға қарай бағыттап жіберді. Бұл жерде 33-ші нөмірдегі Степан Ривель. Шайбаға талас. Енді Кожевников соңына дейін талас жүргізгенмен шайбаға елгетті алмады. Орталықтан Алтай торпеда ойыншылары ара тұра осылайша қарымта шабуылға шығып көрген еді. Бірақ мүмкіндік бермеді. Эдгар Сиксна қазір шайбаға елгетті. Командаластарына өз аймақтарында жылдан пас алмасу арқылы жаңа шабуылды оң қапталмен бастап келе жатыр. Кожевников бағыттаған соққы қақпашы қайтарды. Беляев қайтадан Кожевников командаластарына. Орталықтан Беляев ойынға қосылған еді, бірақ оған шайбаны жеткізе алмады. Енді Алтай торпеда ойыншылары алға қарай ұмтылып келе жатыр. Оң қапталдан бірден пас, орталықтан тамаша қосылды және соққы жасаған болатын 85-ші нөмірдегі Дмитрий Быков. Алайда қақпадан қиыс кетті. Сарыарқаның шабуылын көрейік қазір. Голоднюк, 71-ші нөмірдегі Сергей Голоднюк жалпы биылғы маусымды тамаша бастады. Алайда Теміртаумен өткен ойында жарақат алып, біраз уақытқа дейін жарақатынан айығып қосылған мота қатарға.
Енді Сарыарқа қазір толық құрамда. 40 секундтай уақыт бар. 5-4 форматында ойнап, есепті еселеуге. Алға қарай ұмтылып келе жатыр сол қапталдан. Қарсылас аймағында және Анаховский тамаша мүмкіндік. Эдгар Сиксна орталықтан оң қапталдан Саян Данияр шабуылға қосылған еді. Тағы да бір соққы жасауға мүмкіндік. Гол! Анаховский есепті еселеді. Бұл жерде 9-дыққа толыққан болатын және тағы да мүмкіндіктер болды. Орталықтан командасына беруге, яғни мен Саян Данияр ашық тұрған болатын. Алайда Анаховский осылайша жақын бұрышты көздеп, есепті 7-0-ге жеткізді. Бұл жерде Эдгар Сиксна, сонда Барбашов және Никита Анаховский үшеуі 7-ші голды соғып отыр. Анаховский дубль бүгін кездесуде. Тамаша есепті еселеді. Анаховский 7-ші голды соғып отыр бүгін кездесуде. Анаховский явно себе, конечно, улучшил прессу, улучшил статистику. Ну и 7-0, да, уже довольно крупновато. Но программа минимум еще пока не исполнена. Хотя, кто знает. Ну вот мы перед матчем обсуждали с коллегами, какой результат будет. Это, кстати, кто-то ставил на 7-0. Ну, посмотрим. Это еще только второй период. Алтай Торпедо в полном составе играет. Ну и давайте посмотрим, пока у нас здесь свисток арбитра раздался, что там в других городах у нас происходит. Все-таки плей-офф. А там все точно так же, как и было. Торпедо дома 2-2, Орлан Кулагер 1-0. Задумался господин Фадеев. Сейчас сбрасывание у нас последует. Лагунов на точке сбрасывания. Ну и Алтай Торпедо выигрывает. Наброс на пятак. А тут уже караганинцы подхватывают. Алтай Торпедо. Ну вот, собственно, вот уже начинают так более смелее проникать в зону к Сарыарке. Раздается свисток. Будет брасывание. Ой-ой-ой. Все-таки к этому стол. Лагунов пошел вроде Воронкова. Ну и Воронков уже потерял шлем. Ну и здесь, наверное, Лагунов, конечно, стойки одолел соперника. Ну, по крайней мере, Вараков на ногах держится и не упал. И отвечает даже Лагунову. Но раздали арбитры. Ну, браво, конечно. Хороший бой, надо признать. Но и Воронков, то, что не упал, это тоже, конечно, говорит о его стойкости и мужестве. Ну, а Лагунов, видите, показывает жестами Воронков. Ну, да, вот такой у нас матч. Второй период, конечно, сверхэмоционален, но вот подбадривают партнеры. Так, ну теперь обоюдка, конечно же. Ну, Евгений Воронков 5 минут за грубость. Ну и сразу в раздевалочку. Смотри матчи про хоккей Лига Сы в качестве Full HD на телеканале InSport и сайте insporttv.kz. Требую своего кабельного оператора. О, большой плюс дисциплинарный до конца матча. Лагунов. И Воронков. Так, ну этих господ мы уже до конца матча не увидим. Ну и, собственно, второй период, конечно, мы долго будем вспоминать, коллеги. Здесь столько у нас всего произошло. Ну, Андрей Лагунов, кстати, молодой хоккеист, довольно-таки. Ему только 21 год. Ну, Воронков чуть старше на 4 года.
Лагунова. Но как бы там ни было, сикс нам, ну и арбитры. Ну и вот, собственно, 2 минуты у нас остается до конца второго периода. Ну, коллега, я думаю, ты тоже не будешь со мной спорить. Победитель уже всем ясен в сегодняшнем матче. Тут разве что, с чем это все эпичное действо закончится. Вот в чем вопрос. Ну, давайте еще раз посмотрим. Ну, вот, видите, здесь Лагунов, Воронков. Сейчас немножко так перекинутся словами. И пошла драка. Ну и, кстати, здесь Лагунова такая лучшая стойка была, и он натянул джерси на голову Воронкову и, конечно же, банально добивал, но к чести Воронкова надо отметить, что все-таки не сдавался, он до конца стоял на коньках и в итоге так и не упал. Ну, кстати, в хоккее это ценно. Ну и пошли карагандинцы вперед, разыграли уже вбрасывание с заворотами. И, конечно же, да, оба до конца матча отправились в раздевалку. Алтай торпеда шайбой, ну и, собственно, перевод направо, через бортик, здесь нужно успевать. И здесь уже 1.5 минуты у нас остается. Я, қазірен Алтай торпеда ойыншылары шайбаға елгетті, 1.5 минуттай уақыт бар, жалпа, екінші кезеңнің аяқталуына, екінші кезең созылып кетті, қазір енді... Орталықтан алға қарай ұмтылып келе жатыр. Тағы да жігіттердің жүйкесі сыр берді ма, өзара қақтығысып қалған сәт. Иә, бүгінгі кездесуде екі команданың ойыншылары өзара жиі-жиі қақтығысып қалып жатыр. Қазір 88-ші нөмірдегі Әділбек Жанғазинов 2 минутқа жазаланды. Демек, екінші кезеңнің соңына дейін, үшінші кезеңнің алғашқы минуттарын, яғни бірінші минуттарында артық құрамда өнер көрсететін болады Сарыарқа ойыншылары. Қазір енді Сарыарқаның бас бапкері Скудра өзінің наразылығын білдіруде төрешілерге. Соңғы эпизодқа қатысты болу керек. Төреш өз шешімін шығарды. Енді қазір нүктеде Саян Данияр шайбаға талаш жүргізетін болады. Оған қарсы 29-шы нөмірдегі Константин Бондаренко шайбаға талас. Және қақпашы Балашков. Саян Данияр бұл жерде. Шайбаға талас. Алға қарай бағыттап жүрді. 5-4 форматында ойынды тамашалайтын боламыз. Жалпы екінші кезең соңына дейін Эдгар Сиксна. Солға апталмен Сарыарқа ұмтылып келе жатыр. Ортада қазір Саян Данияр. Анаховский оң апталдан шабуға қосылды. Және позициялық тұрғыдан Сарыарқа жақсы жайғасып алды қарсылас аймағында. Анаховский, Эдгар Сиксна соққы, тамаша өтті. Жойқы соққы жасаған болатын, алайда қақпашы бұл жерде қайтарып үлгерді. Сондай-ақ Михаил Рахманов пен бұл жерде Қайыров болатын. Данияр Қайыров өзара қақтасып қалды. Дегенмен төрешілер дер кезінде ойын қарыласып үлгерді. Саян Данияр нүктеде қайтадан шайбаға талас жүргізетін болады. 29-шы нөмірдегі Бондаренко шайбаға талас. Алтай торпеда ойыншылары елгетіп алға қарай бағыттап жүрді. Әлбетте уақыт ұтудың амалы. Жарты минуттай ғана уақыт қалды. Асықпай ақырында енді оң қапталмен Сарыарқа ойыншылары алға. Анаховский орталықтан және соққы жасаған болатын. Бұл жерде қорғаушылар дер кезінде таяқшасын тосып үлгерді. Данияр Қайыров, Анаховский. Назарларыңызда бүгінгі кездесуде 2 гол соғып көзге түсті. Жалпы Сарыарқаның шабуылындағы негізгі ойыншылардың бірі. Нүктеде 9-шы нөмірдегі Денис Федоров
бергішетте Голоднюк тұр. Және бір соққы қақпаша. Бұл жерде шайбаны қағып алды. Қазір енді қайтадан нүктеден қосатын болады. Екінші кезең тым ұзағынан болды. Эмин Нұрғалиев таблоға қарап қояды. 12 секунд қалды. Нүктеде Федоров. Шайба аталас, сарынқа ойыншылары сақтай алмады. Алға қарай бағыттап жүрген болатын. Қарыпта шабуыл. Жақсы мүмкіндік және жақын бұрысты жауап үлгерді. Никита Назаренко лота соққырасан. Ажақ бұл жерде 33-ші нөмірдегі ойынша. Қайтадан қазір енді соңғы 2 секунд қана уақыт қалды. Сарыарқа қақпасы маңындағы нүктеде шайбаға талас. Және Ардақ Тағайын, қадірменді хоккей жанкүйерлері, осымен екінші кезең аяқталды. Ірі есеппен Сарыарқа шығып отыр. Жалпы бірінші кезеңде 3 гол соғылса, екінші кезеңде 4-2 соғылды. Қазір енді әріптесім Виталий Несіпбаев әдеттегідей сұхбат құрып ой бөлісетін болады. Бұл жерде 12-ші нөмірдегі Сергей Барбашовтан сұхбат алмақшы. Сергей Барбашов, нападающий хоккейного клуба Сарыарқа. Сергей, ну такой довольно эмоциональный период, тем не менее комментарии по нему. Ну, хороший период в нашем исполнении, реализовали моменты свои, а так в целом получается у нас сегодня игра спереди. После континентального кубка, где обидно уступили Кракове, тяжело ли было эмоционально перестраиваться? Ну да, немного обидно было за континентальный кубок, потому что задача была выиграть его. Вот. Но что поделать, это спорт, теперь плей-офф и нужно выигрывать чемпионат. Сегодняшний матч, я думаю, уже однозначно выигран, но, тем не менее, Алтай Торпедо предлагает такой агрессивный хоккей, отвечаете, как-то это сбивает с толку? Да нет, это плей-офф, здесь каждый бьется друг за друга, нам нужно продолжать также играть по заданию, готовиться к будущим матчам. Спасибо, Сергей, удачи. Сонымен екінші кезеңге көз жүгіртіп өтейік. Әдеттегідей алғашқы минуттан Сарыарқа ойыншылары өте белсенді болды. Қос қапталда қыспақ қалып қарсылас қақпасына соққыларды қарша боратқан еді. Бұл енді орталыққа қарай ойысып барып жасаған соққы. Беляев нәтижелі пас және бұл жерде Федоров таяқшасын тосып үлгерген еді. Қақпа алдында осылайша ептілік танытты да есепті 4-0-ге жеткізген еді. Қақпашы Малашков ешқандай тосқауыл болмады. Және 9-шы нөмірдегі Денис Федоров бүгін кездесуде 4-ші голдың авторы атанды. Осылайша күштік әдістерде жалпы ойын барысында көп қолданылды. Ал екінші кезеңнің алғашқы минуттарында негізінен қарымта шабуылға иек артқан Алтай Торпедо ойыншыларында да жақсы мүмкіндіктер болған еді. Толққанды жүзеге асыра алмады. Бас бапкер бар білгенін айтып нұсқау беріп тұрған сәт және қарымта шабуылдарға ұмтылған еді. Бұл жерде жалпы 44-ші нөмірдегі Андрей Лагунов жақсы мүмкіндікке ие болды. Сол қапталдан шабуылға қосылып алыс тоғыздықты көздеп көрген, бірақ қақпашыдан айласын асыра алмады. Ара тұра қарымта шабуылдарға осылайша иек артқан еді. Анаховский әдеттегідей белсенді алға қарай бағыттады. Рахманов сондай-ақ Саян Данияр қақпа алдында қарбаласқан сәт. Эмиль Нұрғалиевтің де өте жойқын соққыларын көрдік бүгінгі кездесуде. Алға қарай бағыттаған еді. Бұл жерде Полохов 21-ші нөмірдегі Кирилл Полохов қорғаушы осылайша сол қапталдан шабуылға қосылып есепті 5-0-ге жеткізген сәті. Кирилл Полохов бүгін бірінші бестікті Эдгар Сикснамен жұптасып өнер көрсетуде. Және осы сәтте Саян Данияр жарақат алып қалған болатын. Руслан Құрсақбаевтан төрешінің шешімін күтіп тұрған сәтте Мадияр Ибрайбеков келіп Руслан Құрсақбаевқа қарсы өзінің әрекеті, яғни дөрекілігін көрсетті. Жұдырықтасуға шақырған еді, алайда төрешілер дер кезінде міне қайталап көрейік.
шынтағы мен келіп жиркесінен қағып қалған еді. Мадияр Ибрайбеков, сондай-ақ Руслан Құрсақбаев ойын соңына дейін қолды. Осы эпизодтан кейін дегенмен Сарыарқа ойыншылары шабуылдарын жалғастырды. Евгений Жарионов орталықтан әдемі қосылған болатын шабуылға өте жойқын соққа. Бұл жерде Жарионовқа Қорышев нәтижелі пас берген еді. Қақтығысып қалған сәт, орталықтан есепті Жарионов 6-0-ге жеткізді. Ал қақпашы Иван Палашков бұл жерде ешқандай мүмкіндікке ие болмады. Соққыны қайтара алмады. Мінекей тағы да бір соққы 9-дыққа. Бұл жерде Анаховский дубль автор атанған сәт. Қайталап көрейік, сол қапталдан және 9-дықты көздеген екен. Бұл жерде қақпашы Иван Палашков ешқандай әрекет жасай алмады. Әлбетте түсінікті, өте жойқын соққа жасаған еді. Ойын соңына дейін, яғни екінші кезеңнің соңына дейін осылайша жігіттердің жүйкесі сыр беріп, өзара жұдырықтасып алған сәт. Бұл жерде 44-ші нөмірдегі Андрей Лагунов, сондай-ақ Сарыарқа сапынан ойыншылар осылайша екеуі де ойын соңына дейін қолда. Бұдан кейін де жігіттер күштік әдіс қолданып, өзара қақтығысқан сәттер өте көп болды. Сонымен екінші кезең аяқталды, есеп 7-0. Хорошие игроки выигрывают матчи. Великие бьют рекорды. Легенды изменяют ход игры. Телеканал «Инспорт» представляет 30-й юбилейный сезон чемпионата Казахстана по хоккею. Прохоккей Лига С. Лига, в которой рождаются легенды. 13 команд сразятся за титул чемпионов Казахстана. Не пропусти! Стань частью большой игры. Смотри прямые трансляции матчей Прохоккей Лига С на телеканале «Инспорт» и сайте insporttv.kz. Готовы? Время играть. Национальная баскетбольная лига Казахстана на телеканале «Инспорт». В юбилейном сезоне сразятся Астана, Барсы Атырау, Топол, Актобе и Каспий. Начни игру с нами. Генеральный спонсор Национальной баскетбольной лиги – букмекерская компания 1xBet. Смотри главную баскетбольную лигу страны на телеканале «Инспорт». Первый этап Кубка Казахстана по кёрлингу. 8 регионов, 47 команд, 5 дисциплин, 3 возрастные категории. С 4 по 15 марта «Алматы-арена». Прямые трансляции на телеканале «Инспорт». Теміртау Ақтөбе және елеулі сәттерді ескеріп өтейік. Екінші кездесу алғашқы минуттан алға ұмтылған Ақтөбе ойыншылары осылайша бірінші кезеңде есеп ташқан болатын. Иван Зинченко өте әдемі голдардың бірін соқты. Мінекей орталықтан шабуылға қосылған болатын. Қақпашыдан жай ғана асыра салды. Осылайша бүгінгі кездесуде есеп ашылды. Мінекей оң қапталдан шабуыл және орталықтан әдемі қосылған болатын. Бұл шабуылға Иван Зинченко және қақпашы мұндай құйтырқы соққыға дайын болмай шықты. Жалпы иә, бірінші кезеңде алғашқы минуттан екі команда ойыншылары өте белсенді болды, жиі қақтығысты, күштік әдістерді көп қолданған болатын.
Бірінші кезеңде мінекей теміртаулықтардың шабуылы қақпалында қарбасқан сәт және таразы басын бүгінгі кездесуде 95-ші нөмірдегі Дмитрий Преснов теңестірген болды. Жалпы бірінші кезең осылайша бірде бір есепімен аяқталды. Бұдан кейін қайталап көрейік. Руслан Демин жойқын соққы жасады. Қайта серпілген шайбаға бірінші болып жеткен Преснов бүгінгі кездесуде таразы басын теңестірген еді. Бұдан кейін де теміртаулықтар үшін өте жақсы мүмкіндіктер болды. Сондай эпизодтардың бірі ортадан және 23-ші нөмірдегі Анатолий Шишов есептесілейтін мүмкіндікті мүлт жіберді. Тағы да бір мүмкіндік, жалпы бүгін Ақтөбе қақпасындағы Владислав Тихонов өте сауатты ойын өрнегін көрсете білді. Теміртаулықтар тарапынан жасалған соққыларға тосқауыл бола білді. Қазір енді тағы да бір жойқын соққы, Ақтөбе ойыншылары да қос қапталдан қыспақ қалды. Өте белсенді болды. Мінекей бұл Иван Зинченко және үшінші кезеңде осылайша сол қапталдан бірден шабуылға қосылып соққы жасаған болатын Альберт Коваль бұл соққына қайтара алмады. Бұдан кейін де Ақтөбе ойыншылары екпіндерін жоғалтқан жоқ және Ермолаев бұл жерде ептілік танытып есепті еселеген сәт қақпаны айналып келіп мінекей әдемі голдардың бірі. Осылайша Константин Палентак бұл жерде тосқауыл болмады. Шульга сондай ақ. Және Ақтөбе ойыншылары бұнымен де тоқтап қалған жоқ. Қос қапталдан қыспақ қалып шабуылдарын күшейте берді. Альберт Коваль барынша тосқауыл болған еді. Және үшінші кезеңде қақпашы ауысқан еді. Оң қапталдан тағы да Зинченконың шабуылға қосылғаны және төртінші голды соқты осылайша. Бүгінгі кездесуде Иван Зинченко хет-трик автор атанған еді. Осы голдан кейін қақпаш алмаста Альберт Ковальдің орнына Куликов шыққан еді. Ал соңғы минуттарда теміртаулықтар барынша белсенді болды және соққыларды қарша боратқан еді. Қарсасты қақпасына сондай бір эпизодтарды қайталап көрейік. Жалпы үшінші кезең өте жылдам шабуылдарға болды, толы болды. Бұл жерде Поповтың оң қапталдан шабуылға қосылған сәті Руслан Демин нәтижелі пас берген еді. Осылайша соңғы минуттарда Владислав Тихоновтың қақпасынан саңылау тапты. Бұдан кейін де теміртаулықтар шайбаға елгетіп және бұл жерде Потапов соңғы секундтарда, яғни соңғы минутта осылайша көзге түсті, жақын бұрышты жапқанымен қақпашы бұл соққыны қайтара алмады. Есеп 3-4 өкінішті. Әрине теміртау командасы плей-офф кезеңіне өте алмады. Барынша жанталасты, кеше кездесуде жеңіске жеткен еді. Бүгін жеңіс жолынан жаңылып қалды. Сонымен статистика: соққылар 37-де 30, шайбаға талас 28-де 31, 2 гол артық құрамда соғылған екен және айып уақыты 4-те 6.
Сонымен екінші кезеңдегі статистика көз жүгіртіп өтейік. Қақпаға соққы 12-2 және 12-7 шайбаға талас. Бір лет артық құрамда гол соғылған айып уақыты 49-54. Осындай статистика назарларыңызда. Жалпы екінші кезең тым ұзаққа созылып кеткенін көрдік. Жігіттердің де жүйкесі сыр беріп өзара жиі қақтығысып қалған болатын. Жалпы екінші кезеңде 4 гол соғылды. Денис Федоров, сондай-ақ Полохов және Жарионов, Анаховский екінші кезеңде нәтижелі соққылармен көзге түскен болатын. Анаховский бүгінгі кездесуде дубль автор атанып отыр. Сондай-ақ нәтижелі пас беру жағынан да бірқатар жігіттер жақсы нәтижеге ие болды. Сонымен барлығы дайын, төрешілер және орталықтан үшінші кезеңді бастайтын болады. Бір ғана сұрақ, Алтай Торпедо ойыншылары бүгінгі кездесуде бір гол соғуға мүмкіндік алады ма, жоқ па? Яғни Сарыарқаның қақпашысы Владимир Крамарь қақпасына гол соға алады ма деген сауал. Әлде қақпашы бүгінгі кездесуде таза алып шығады ма? Нүктеде шайбаға талас жүргізетін болады. Сонымен бүгінгі кездесудің үшінші кезеңін бастаймыз. Бірден Сарыарқа ойыншылары иелгетті және артқа қарай Эдгар Сиксна жаңа шабуылда шегініп барып бастаған болатын. Рахманов, орталықта Гримзен және командаластары Сиксна қайтадан оң қапталға және соққа биік кетті қақпадан сол қапталда. Гримзен шайбаға иелгетті. Сол қапталда орталықта Эдгар Сиксна қайтадан Барбашов. Соққа өте жойқын соққа Рахманов бірден шайбаға иелгетті. 5-4 форматында ойын жалғасуда. Себебі екінші кезеңнің соңғы минуттарында Алтай Торпедо ойыншылары тәртіп бұзған болатын. Енді қазір 5-5 форматына қайтадан оралды. Алтай Торпедо ойыншылары толық құрамда. Жарионов сол қапталда командаластарына қайтадан шайбаға иелгетті. Рахманов алға қарай бағыттап жүрген болатын. Бұл жерде шайбаны соңына дейін сақтай алмады және алға қарай бағыттап жүрген болатын. Анаховский сол қапталда. Сарыарқа ойыншылары шайбаны алға қарай. Алтай Торпедо ойыншылары және жақсы бір мүмкіндік, бірден соққы жасаған еді. Алайда бұл жерде Иван Палашков қауіптің бетін қайтарды және Сарыарқа ойыншылары қайтадан орталықта шайбаға иелгетіп жаңа шабуылды бастап келе жатыр. Алайда Алтай Торпедо ойыншылары үшінші кезеңнің алғашқы минуттарында қорғаныста сауатты ойын өрнегін көрсетуде. Қарымта шабуыл және соққы жасауға мүмкіндік болмады. Жаңа статистиканы көрдік. Екінші кезеңде Алтай Торпедо ойыншылары 2 мәрте Сарыарқаның қақпасына соққы жасаған екен. Бұл әлбетте көңіл көншітетін көрсеткіш емес. Сол себепті үзілісте бас бапкердің бар білгеніне жүгініп, қандай да бір тактика қолданып, көбірек соққы жасаудың амалдарын қарастыратыны түсінікті. Сол қапталда қазір Федоров және соққы жетпіс бірінші нөмірдегі Голоднюк болатын. Жақ мұшты жауап үлгерді. Кожевников командаластарына шайбаны қалдырды. Федоров және Голоднюк. Голоднюк сол қапталда шайбаны жеткізе алмады. Енді Алтай Торпедо ойыншылары орталықтан шабуылдап келе жатыр және пас беру кезінде қателік және шабуылды соңына дейін жеткізе алмады. Федоров сол қапталда командаластары күтуде. Алға қарай бағыттап жүрген болатын, бірақ шайбаны сақтап қала алмады. Эдгар Сиксна алыстан жойқын соққы жасап көрген еді, бірақ қиыс кетті. Сонымен үшінші кезең 3 минут артта қалды және Сарыарқа шабуылда. 3 минуты команды уже сыграли в третьем периоде, но пока тихо, учитывая то, как у нас складывался второй период, ждали мы, конечно, продолжения этих эпичных событий и в третьем. Ну и момент у Сарыарки есть, сейчас бросал так хитро, кстати.
Ну и вновь сейчас шайба у хозяев, у синей линии. Еще один наброс такой, но в итоге у гостей шайба у силовой пошел. Но, собственно, это вот все, что называется, продолжение того, что мы видели во втором периоде. У нас проброс, и сейчас будет бросание у ворот Алтай Торпедо. И показывают нам господина Фадеева Евгений Александрович. Тренирует эту команду. Начинал сезон и Серкенов, рифеля нам показали. Роман Козлов в прошлом сезоне вывел команду Тимиртау в плей-офф. В этом помогает, вот, собственно, главному тренеру Сарарки. Сначала Тамбиеву, потом Макритскому, ну и теперь уже Петресу Скубра. Шанс у Сарарки еще один. Ну, здесь, конечно, мы уже неоднократно, и вы без нас это лучше знаете, уже победитель ясен, конечно, в этом матче, но тут уже дело в том, что каким счетом итоговым закончится эта игра, вот в чем вопрос. Но, кстати, закончилось основное время в Усть-Каменогорске в матче Торпедо на мат 2-2, там овертайм уже у них стартовал. А Алтайпа Арлан, Арт-Арлан, конечно же, по-прежнему ведет 1-0 у Кологера, третий период уже половина сыграна. Ну, вот так вот у нас развиваются события в других матчах плей-офф. Завтра у нас 4 матча. Также стартует плей-офф матч Бейбарес-Актобеза в Адангастанской дерби. Это завтра в 20.00 по столичному времени. Ну и повторный матч Сарарки и Алтай Торпедо также завтра в 19.00. Ну и вот Сарарка вновь входит в зону. Ну и вот здесь немножечко так захлебнулось все, но шайбу у себя желто-черные оставляют. Ой-ой-ой, клюшка здесь сломалась. Причем на добивании сейчас хоккеист находился, но и вот, что называется, орудие труда подвело. 5 минут команду уже в третьем периоде сыграли, а голов пока мы не видели. Кромарь! Начали мы забывать о его существовании, но он есть. Оставление, сложно так сейчас как будто оставлял. Ох, как шайба проскочила. Довольно интересненько так сейчас все складывается. Сарарка держит зону, добивание, мимо. Ну и вот Алтай Торпедо. Сейчас тут Петросюк вывел шайбу из зоны. Пересменочка, ой, Алтай Торпедо. Ну и момент, Громарь как-то буднично отразил этот бросок. Ну, там надо признать, конечно, он и не особо такой, он был замысловатым. Еще один полунаброс, полубросок. Ну и остановка у нас. Хорошева показывает, отправился на скамейку. Здесь Сикстон отрастил себе роскошные усы. Вот там режиссеры показывают моменты. Вот видите, пихаются, продолжают, конечно, друг друга пихать, толкать и всячески досаждать. Ну, как отметил нам на интервью Сергей Барбашов по подаче Сарарки, это плей-офф. Это плей-офф. Вот здесь момент, Кромарь. Так, ну что такое? Рифель уже, мне кажется, и не собирался отвечать. Кромарь. Владимир Кромарь. Я помню, когда он в Тимиртау перешел, как он здорово усилил вратарскую позицию и выручал. Даже Буяльский, тренер Тимиртау, отмечал роль вратаря в том матче. Но сейчас на точке выбрасывания выиграл Федоров для Сарарки эту шайбу. Ну и карагандинцы, так вот, как раньше было принято говорить, на всех парах пошли вперед. Мимо Кожевников. Пускают шайбу. Ух, здесь сейчас хитро так пытался Жаренов исполнить, но не получилось. Смотри матчи про хоккей Лига Сы в качестве Full HD на телеканале InSport и сайте insporttv.kz. Требую своего кабельного оператора. Шешуші кезең, бірақ
бүгінгі кезеңде жеңімпаздың есімі анықталып қойған сияқты. Ірі есеппен, яғни 7-0 Сарыарқа алда келе жатыр. Бірақ жігіттердің жүйкөз сыр беріп, көп күштік әдіс қолдануда, өзара қақтығысып қалған сәттерде әсіресе екінші кезеңде куәгер болған едік. Нүктеде қазір шайбаға талас жүргізетін болады. Алтай Торпедо қақпасының маңында Анаховский. Шайбаға талас және Сарыарқа соққы қақпаға бағытталған Эмиль Нургалиев өте жойқын соққыласа да Рахманов. Бұл жерде және қақпалында қарбасқан сәт Анаховский таяқшасы тосып үлгерген еді. Алайда қақпашы шайбаны мұзға басты. Бұл жерде Эдгар Сиксна оң қапталдан шайбаны бірден алға қарай бағыттаған еді. Командаластарына екі команданың бас бапкерлері назарларыңызда. Қазір енді нүктеден қайтадан шайбаны ойынға қосатын болады. Анаховский. Оған қарсы 20-13 нөмірдегі Бондаренко болатын, шайбаны сақтап қалды. Сол қапталда және Алтай Торпедо ойыншылары өз аймақтарынан шыға алар емес. Сарыарқа қос қапталдан қыспақ қалуда, қысым көрсетуде. Қақпаларына қарай тықсырып тастады. Орталықтан жаңа шабуыл. Алтай Торпедо ойыншылары енді ғана ұмтылып көрген еді. Иә, шабуылды бастайды, бірақ соңғы пас болмаса соңғы бір нүкте қоятын соққылар жетпеуде. Қақпалында қарбасқан сәт тағы да соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Бұл жерде қақпашы ойынға араласқан сәт Эмин Нургалиев жаңа шабуылды орталықтан бастап келе жатып, бір ойыншыны алдап өтіп командаластарына қалдырды. Гремзен сол қапталдан соққы жасай ма? Жоқ, мүмкіндік болмады. Қақпаға қарай бағыттаған еді. Бұл жерде Палатков дер кезінде таяқшасын тосып үлгерді. Алға қарай жаңа шабуыл оң қапталдан Алтай Торпедо ойыншылары және Сарыарқа қайтадан елге кетті өз аймақтарынан. Бұл жерде шайбаны орталықта талас жүргізуде. Осылайша бірінші екінші кезеңге қарағанда үшінші кезеңде жігіттер сәл басылып, алғашқы минуттағы жылдамдық жоқ. Әлбетте түсінікті, Сарыарқа әрі есеппен жеңіске жетуде, ал Алтай Торпедо ойыншылары тек қана қарымта шабуылға иек артуда. Ұрымтал сәтті ұтымды пайдалануды көздейтіні анық, қорғана жүріп енді сол қапталда қазір Алтай Торпедо ойыншылары қайтадан шегініп барып жаңа шабуылды бастап көрмекші, бірақ асығатын емес, ақырын жүріп анық басуды жөн санайды ма? Есеп болса 7-0. Алға қарай шайбаны бағыттаған болатын өз аймақтарынан және бұл жерде Беляевтің жасаған соққысына Иван Палашков тосқауыл болды. 35 жастағы өте тәжірибелі ойыншы. Қазір бас бапкер Гримзинға бар білгенін айтуда. Бұл жерде Петерес Скудра сызып тұрып тапсырма берді. Бұл енді Данияр Қайыров назарларыңызда. Нүктеде қазір шайбаға талас Денис Федоров. 29-ші нөмірдегі Константин Бондаренкоға қарсы Федоров командаластарына қалдырды. Және оң қапталда шайбаға талас орталықтан Алтай Торпедо ойыншылары алға қарай ұмтылып көрген еді. Бірден Сарыарқа ойыншылары елге етіп жаңа шабуылды бастап келе жатыр. Сол қапталда орталықта шайбаға талас Алтай Торпедо ойыншылары көбіне орталыққа дейін шайбаны жеткізеді. Көк жолақтан әрі кетсе көк жолақтан асып барып бір пас, одан кейін шабуылға нүкте қоя алар емес. Жарионов қазір шайбамен сол қапталдан алға қарай ұмтылып келе жатыр. Борисевич өте әдемі пас командаластарына. Алтай Торпедо ойыншылары қайтадан алға қарай ұмтылуға барын салуда. Орталықта шайбаға талас жүргізген болатын. Сонымен үшінші кезеңде әлде болса гол соғылған жоқ. Дегенмен Сарыарқа өте белсенді әдеттегідей. Сарыарқа бросок мимо. Ну здорово. Голоднюк на ваших экранах исполнял, но не точно.
на повторе еще раз посмотрим этот эпизод. Там, кстати, до сих пор овертайм идет в матче Торпедо Номад, 2-2. Акулагер сравнивает счет за 3 минуты до конца третьего периода, он считал в матче против Орлана. Вот вам и плей-офф. Выбрасывание. Ну, выиграл, карагандинцы выиграли выбрасывание, ну и шайба у Сиксны оказывается. Ну, программа «Максимум», скандалы, интриги, расследования, но здесь уже для Сарарки все ясно. Программу «Максимум» они выполнили, первую победу в плей-офф уже, можно сказать, одержали. Половина третьего периода у нас остается, ну и проброс Эдгарс Сиксна и его роскошные усы. Задумался Петрис Кубра. Вбрасывание у Роталтай Торпеда. Анаховский на точке. Выигрывает. Нургалиев направо. Ну и вот так вот сейчас потихонечку уже, можно сказать, доигрывают матч соперники. Алтай Торпеда. Сейчас пытаются войти в зону. Партнер не поспевает, хотя в целом сейчас для Войтова все было сделано. Немножко бы скорости включил, и кто знает, может быть, успел бы. Анаховский. Ох, поскальзывается хоккеист. Да, вот ровно половина третьего периода остается играть. Свисток арбитра. Ну, что ж, задумался Фадеев. Но у него, кстати, такое лицо, как у человека, которого выдернули из отпуска. Надо было уже в санаторий ехать, а пришлось в Караганду. Так, открыта калитка сейчас на скамейку штрафников Алтай Торпеда. Нарушение численного состава. Адильбек Джангазинов сейчас отправляется на скамеечку. Грустный Джангазинов, что сказать. Федоров. Шайба Алтай Торпеда. И тут же выбрасывают ее подальше из зоны. Так, ну, пошли хозяева вперед. Похоже, Кокштау тоже будет овертайм. Правда, там еще минута остается. 1-1. Федоров. Шайба у синей линии. Вперед направо. Шайба у Сарарки. Ну и вот так вот потихонечку сейчас подопечные Петриса Скудра гнут свою линию. Ой, открылся здорово. И здесь в этой куче малей бы сейчас еще добить, но не получилось. Перевод направо, и Сарарка по-прежнему шайба, но у них еще минута 10 большинства. И шайба! Не залетела, Полошков выручил. Ну и вновь Сарарка. Минута, минуту еще Алтай Торпеда играет в меньшинстве. Бросок, Полошков вновь выручает. Да. Жарковато сейчас у ворот Ивана Полошкова. А это Парховенко, помощник Скудры. Сейчас Нургалиеву что-то подсказал. Ну, давайте еще раз насладимся эпизодами, которые Сарарка сейчас создавала. Это эпизод, когда подскользнулся хоккеист. Тоже бывает. Разыграно вбрасывание, и шайба в зоне у Сарарки. Правда, хозяева ей уже и владеют. Так, ну 50 секунд еще. Большинство, Сиксна. Там усами шевелит, ну и пошли вперед, Рахманов, перевод направо, оставил, здорово, противника за собой увел, но здесь Барбашов для Рахманова, шайба в итоге потеряна. В центральной зоне карагандинцы подбирают, ну и еще по-прежнему есть время игры в большинстве, Барбашов. Шайба у синей, Сиксна, вновь налево, Барбашов, не стал за руль добить, так, ложный замах, добивание, шайба отскакивает, ух, добить-то уже было некому, и тут раздается свисток. Я жасы мүмкіндік болған, алайда,
соңғы сәтте қорғаушылар қауіптіметін қайтарды. Таяқшасымен тарып қалған үшін қазір Алтай Торпедо сапында тағы бір ойыншы айыбын өтеу кетті. Енді 5-3 форматында ойын тамашылайтын боламыз. Әлбетте өте қиын жағдайда өскемендік команда. Нүктеде қазір қайтадан шайбаға талас жүргізеді. Бұл жерде Анаховский, оған қарсы 57-ші нөмірдегі Артем Перов. Шайбаға талас жүргізбекші. Және бірден пайсалық тұрудан орналасып, әлбетте қақпаны нысанаға алатын болады. Қорғаныста үш ойыншы өте жойқын соққа. Берсексна биік кетті қақпадан. Алға қарай шайбаны бағыттап жүрген болатын. Бұл жерде қайтадан Эдгар Сиксна жаңа шабуылда бастайтын болады. Қарсылас аймағына Анаховский ортадан. Оң қапталдан Рахманов қосылған болады шабуылға. Сиксна және қайтадан командаластарына Анаховский. Сиксна және Барбашов командаластарына соққы қақпаға бағыттаған еді. Грымзен жасаған соққа. Алайда қайтарды. Қалыптың бетін қайтара білді. Тағы да бір бағыттаған Эдгар Сиксна. Барбашов солға апталды. Командаластарына Эдгар Сиксна. Солға аптал және қарама-қарсы бағытқа ортадан жойқын соққы қайтарды. Бұл жерде Палашков. Қарша боратуда соққыларды қарсылас қақпасына және алға бағыттап осылайша амалдайтын болады. Түсінікті. Алтай Торпедо ойыншылары басқа амал жоқ. Бірден алға қарай қарымта шабуылға шығады да мүмкіндік жоқ. Оң қапталдан ұмтылып келе жатыр және соққы гол! Борисевич! Қалайша Борисевич гол соқпайды бүгінгі кездесуде. Барлығын өз жасады, оң қапталдан қарсылас аймағына еніп барып жойқын соққы жасады. Иван Палашков бұл жерде тосқауыл болмады. Борисевич әлбетте Қарағанды хоккей мектебінің түлегі жергілікті жанкүйерлерге өте жақсы таныс. Бұл жерде барлығын өз жасады және есепті 8-0-ге жеткізді. 8-0-ге жеткізді, қайталап көрейік. Жылдан тартырып барып соққы жасады. Қайта серпілсе де бұл жерде сарыарқа сапындағы Максим Куничников тұрған болатын. Александр Борисевич. Қазір енді Алтай Торпедо ойыншылар алға қарай ұмтылып көрген еді. 5-5 форматында қайтадан ораламыз. Нүктеден қазір төрешілер шайбаны ойынға қосады. Сарыарқа қақпасы маңындағы нүктеде және Ян Хоменконың жейдесін. Ян Хоменконың өзін көріп қалдық. Борисевич нүктеде шайбаға талас, командаластарына сақтап қалды. Солға апталдан, алға қарай, бағыттаған болатын. Бұл жерде шайбан сақтай алмады және Беляев бірден соққы жасады. Қайтадан солға апталдан шабуылға қосылған болатын. Борисевич және командаластары қақпадан қиыс кетті. Сарыарқа ойыншылары қос қапталдан қыспақ қалып барынша шабуылдап жатыр. Ал Алтай Торпедо болса әлбетте қорғаныста, барынша қорғануда. Шайбан алға қарай бағыттауға мүмкіндік берер емес. Жалпы үшінші кезеңнің аяқталуына 5,5 минут уақыт қалды. Қазір енді борттың бойындағы осындай талас. Алтай Торпедо ойыншылары мүмкіндік берер емес соққы жасауға. Тағы да Эмиль Нургалиев. Нургалиев командаластарына қалдырды. Оң қапталдан Полохов шайбаны сақтап қалды. Кожевников алдыңғы шепте шайбамен
командаларына пас беруге мүмкіндік бола ма? Сонымен Виталий 5 минут уақыт қалды. Есеп 8-0. Да, 5 минут, 8-0, все верно, но здесь уже вот эта последняя пятиминутка, как бы все у нас большое ледовое побоище не вылилось. Но вроде бы вот успокоились, но вот видите, опять поднята рука и пошла у нас драка, точнее избиение. Так, не увидел сразу арбитра сейчас, рифель. Да, и пошел рифель сейчас на арбитра. Вот только сейчас я начал об этом говорить, а это у нас случилось. Ну, обоюдно, конечно, присели. Но Беляев здесь как-то без шанса рифеля, но там рифель не ожидал, наверное. Ну, сейчас посмотрим еще раз на повторе. Грубость у рифеля. Вот, собственно, этот эпизод. Ну и здесь уже рифель на коленях стоял на льду. И вот здесь, видите, арбитру досталось. Хук справа прилетел. Но, как говорится, держать удар нужно всегда. Беляев также грубость. Вот, собственно, за что заступился сейчас Беляев. Тут на Полохова рифель так накатился. Из серии «Ух ты, мы вышли из бухты», но в итоге возмездие рифеля настигло. Алтай Торпедо выиграл, бросает. Довольно редкий момент, кстати. Потеря шайбы и Сорарко пошли. Ой-ой-ой, держит, конечно. Поднята рука арбитра, но эпизод еще не доигран. Отложенный штраф. Крамари отправился на скамейку. Ну и сейчас в большинстве таком импровизированном Сорарко действует. А вот если бы не задержал, то сейчас 1-0, можно сказать, бы выкатывались карагандинцы. Оставление. Ну и сейчас Сорарка так спокойненько. С линией гнет, добивание, и свисток, и удаление сейчас у нас последует. Ух, 4 минуты еще доигрывать команда. Так, ну... посмотрим, что там. Да, но как что будет овертайм. 1-1 игра закончилась таким результатом. Ну, точнее, основное время. Пархоменко у Орланова в первом периоде забросил, а Колесников у Кулагера в третьем сравнял. В Искреногорске по-прежнему идет овертайм. 2-2 там. Архипов и Гурин у Торпеда, а Михнин и Гатьятов у Намада забрасывали. Анаховский на точке выбрасывания против Артема Перова. Караганинцы выиграли. Сиксна. Барбашов. Сиксна. Направо. Там более было свободное пространство. Бросок, добивание. И шайба выскочила. Но вот здесь так немножко здорово поборолся, но шайба остается у хозяев. Сиксна, оставление. Пошли вперед. Напоминаем, завтра повторный матч. 19:00 по столичному времени. Сорарка, Алтай Торпедо! Рахмонов! Рахмонов! Здорово открылся. Обыграл Балашкова и отправил шайбу в ворота. Михаил Рахмонов. Что называется, тебя-то мы и ждали. Сикста, смотрите, как сейчас отдавал на Рахманова. И на паузе Рахманов здорово с Полошковым разобрался. Хотя там Каиров выкатывался на Рахманова, но последним уже отправил шайбу у ворота. 9-0. Как вам такое, Илон Маск? Ну вот, это Рыжих и Сиксна. Так, ну, сейчас на скамеечку присаживается, ну, Степан Рифель, ну, там он выходил, Сиксна водички пьет, ну, вот, скамейку запасных там Сорарки показывают. А ведь кто-то, Эдгарс уже сказал, что ему идут такие усы. Вперед. Карагандинцы. Ну и сейчас
Сарыарка шайбой. Если в двух других городах у нас овертайм, то в нашем первой игре пока все ясно. Ой-ой-ой, мимо! Вот сейчас бы десятая залетела. Было бы, что называется, Аргентина-Ямайка в квадрате. Ну и так спокойненько сейчас Сарыарка доигрывает этот матч. Алтай Торпедо. Ну, неплохо, кстати. Уже в центральную зону дошли. Перевод налево. В одно касание. Бросок. Ух, Кромарь. Команда в полных составах. И 2.5 минуты у нас остается. Сарыарка. Бросок. И Алтай Торпедо. И Карагандинцам. Ну, что ж, перечислять заброшенные шайбы, я думаю, на это уйдет полпериода, кто сегодня забрасывал. Сарыарка шайба. 2 минуты, коллега, остается. Сонга 2 минут, және Сарыарка шабулда, он капталдан жойкын соққы жасаған. Дуреченский болатын, өте жас сауыншылардың бірі, Сарыарка сапындағы 2003 жылы дүниеге келген. Қазір енді нүктеден шайбаны ойынға қосатын болады Денис Федоров. Денис Федоров нүктеде. Қақпашы Палашков. Шайбаға талас және Алтай Торпедо ойыншылары алға қарай бағыттаған болатын. Соңғы голда кімдер соқты? Нәтижелі пас берген Сиксна мен Барбашов болатын, сондай-ақ Рахманов гол авторы. Алға қарай бағыттады Эдгар Сиксна, шайбаға елгетті Жарионов, сол қапталдан Кожевников және Федоров. Командаластарын оң қаптал, Кожевников қайтадан шайбаға жете алмады. Бұл жерде Алтай Торпедо ойыншылары Артем Перов шайбаға елгетіп, алға қарай ұмтылып келе жатыр. Екі ойыншыны алдап өтіп барып, соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Үшіншісінен өте алмады. Енді қайтадан Алтай Торпедо ойыншылары барынша алға қарай ұмтылып көрмекші. Оң қапталда шайбаға талас және Гримзен шайбаға елгетті. Командаластарына пас беруге асығар емес. Орталықтан осылайша қайтадан жаңа шабуыл. Бұл жерде Борисевич өте белсенді. Бүгінгі кездесуде өз жалғыз әдемі гол соққан болатын. Оң қапталдан енді барып тағы бір жойқын соққы жасалды. Палашков қайтарды. Сарыарка ойыншылары алға қарай шайбаны бағыттаған болатын. Беляев және шайбаны мұзға басып үлгерді бұл жерде. Иван Палашков назарларыңызда бүгінгі кездесуде 9 гол өткізді. Әлбетте бұл қақпашы үшін жақсы көрсеткіш емес. Сау. Ал енді қайтадан нүктеде шайбаға талас Анаховский. Шайбаға талас бірден командаластарына жеткізе алмады. Соңғы секундтар қазір өтіп жатыр. Содан кейін әріптесім сұхбат құратын болады әдеттегідей. Эдгар Сиксна бұл жерде шайбаны сақтап қалды және алға қарай ұмтылып келе жатыр. Оң қапталдан сонымен сонымен бүгінгі кездесу аяқталды және бізбен бірге болыңыздар демекпіз. Себебі әріптесім қазір Виталий Несіпбаев сұхбат құрып ой бөлісетін болады. Мінекей есеппен 9-0 есебімен Сарыарка сенімді түрде жеңіске жетті. Осылайша плей-офф кезеңінің алғашқы ойынын есеп тіркеліп отыр. Ал параллель өтіп жатқан ойындарда Алтай Торпедо мен Номад 2-2,
сондай-ақ овертаймда жалғасуда. Ал Арлан Құлагер 1-0 есіп, ойын аяқталған жоқ. Иә, сондай-ақ қақпашы Владимир Карманды құттықтап қойған болады. Бүгінгі кездесуде қақпасын таза алып шықты. Бұл әлбетте жақсы көрсеткіш. Қазір енді Виталий Несіпбаевты күтейік, сұхбат құрып ой бөлісетін болады. Содан кейін жалпы ойындағы статистикаға көз жүгіртеміз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар демекпіз. Мінекей команда капитаны Эдгар Сиксна бүгінгі кездесуге қолдау білдірген жанкүйерлерге өз тарапынан қошемет алғысын айтуда. Бір кездері Эдгар Сиксна ойыннан кейін, яғни жеңіске жеткен соң билеп тұрып өзінің қошеметін білдіретін. Ал біз Виталийді күтудеміз. Виталий Несіпбаев, әріптесім, Эдгар Сикснамен сұхбат құрып ой бөлісетін болады. Жалпы бүгінгі кездесу қалай өтті, сол туралы Сарыарқаның капитаны Эдгар Сиксна ойын айтады. Ендеше тыңдап көрейік, кезек Виталийде. Эдгар Сиксна, капитан хоккейного клуба «Сарыарка». Эдгар, ну, для начала с победой, хорошо начали плей-офф, но тем не менее комментарии по игре. Спасибо за поздравления. Да, игра была хорошая. Начали первый период очень хорошо. Быструю шайбу первую забили. Это дал как-то темп нам. Три шайбы в первом периоде. Второй период такой уже погрубее было. Игра маленькая. Че мы, че противник. Ну, а в третьем периоде, я считаю, очень грамотно сыграли. Просто не дали ничего создать сопернику. И все, всех с победой. Ну, третий период, кстати, такой менее забивной получился. Но, тем не менее, все перерастало в эмоции. Было несколько стычек. Ну, понятно, это плей-офф, но, с другой стороны, это как-то выбивало из колеи. Ну, да, ну, просто никто не хочет проигрывать. Все хотят выиграть только, поэтому эмоций вот так вот. Такой хоккей. Ну, а так, в целом, соперник, понятно, не самый сильный. Конечно, не хочется вешать ярлыки, но, наверное, говорить о том, что серия выиграна еще преждевременно, согласен? Да нет, конечно, что тут, все знают, до 4 побед играем. Я считаю, что надо биться и продолжать играть свою игру. Ну и заключительный вопрос, после континентального кубка, после Кракової, как-то вот внутри коллектива, быстро перестроились ли эмоционально? Ну да, как бы разница времени большая была, но все равно быстренько, еще было время потренироваться пару дней здесь. Позанимались и как бы все, все нормально, продолжаем работать. Спасибо, удачи. Сонымен плей-офф және бірінші кездесу Сарыарқа Алтай Торпедо. Бірінші кезең бірден шайбаға елгеткен Сарыарқа командасы алға қарай ұмтылған болатын. Анаховский бүгінгі кездесуде алғашқы голдың авторы атанды. Оң қапталдан шабуылға қосылып, өте жойқын соққы жасаған болатын. Бұл жерде қақпашы Иван Палашков соққыны қайтара алмады. Нәтижелі пас берген Эмиль Нургалиев және Сергей Барбашов болатын. Бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары екпіндерін жоғалтқан жоқ. Жойқын соққы бұл жерде, иә, Воронков алыстан жойқын соққы жасады. Алайда қақпа алдында таяқшасын тосып үлгерген Барбашов екінші голдың авторы атанған болатын. Бұл бірінші кезеңдегі голдар және Палашков бұл соққыға тосқау болмады. Өте жойқын соққы қақпаға қарай бағытталған. Воронков бүгінгі кездесуде жалпы нәтижелі пас беру жағынан сондай-ақ көзге түскен болатын. Тағы да қайталап көрейік, қақпаша тосқауыл болмады. Бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары екпіндерін жоғалтқан жоқ. Қос қапталдан қыспақ қалып соққылар жасаған еді. Алтай Торпедо ойыншылары да ара тұра қарымта шабуылдарға иек артты және жігіттердің жүйкесі сыр беріп қақтығысып қалған сәттерде өте көп болды. Қақпаға бағытталған соққа және бұл жерде Ширяев белсенді болған еді. Қайталап көрейік, Беляевтің бағыттаған соққысы және бұл төртінші гол. Федоров қақпалында қарбасқан сәт таяқшасын тосып үлгерді. Палашков бұл соққыға тағы да дайын болмады. Шайбаның бағытын анықтай алмаған екен, сол себепті осылайша төртінші голды өткізіп алды. Екінші кезеңдегі сәттер бас бапкердің нұсқауын толыққанды орындаған Сарыарқа ойыншылар бүгінгі кездесуде ірі есеппен алға шыққан болатын. Алтай Торпедо ойыншылары әлбетте барынша шабуылдап көрді, бірақ бүгін сәттілік серік болмады. Бұл енді сол қапталдан алға қарай ұмтылған 21-ші нөмірдегі Полохов бүгінгі кездесуде 5-ші голдың авторы атанған еді.
сол қапталдан Кожевников және Жарионов нәтижелі пас берді. Ал Полухов 5-ші голды соққан еді. Дәл осы сәтте Саян Даниярға қарсы күштік әдіс қолданған еді. Төрешілердің нұсқауы бұл жерде Руслан Құрсақпаев, сондай-ақ төреші де жарақат алып қалды. Құрсақпаев және Мадияр Ибрайбеков ойын соңына дейін қолған болатын. Құрсақпаев болса Саян Даниярға қарсы қолданған тәсіл үшін, ал Мадияр Ибрайбеков бірден осылайша ойын қарласқан сәті және соңына дейін қолды. Бұл енді Жарионов орталықтан шабуылға қосылып 6-ша голдың авторы атанған сәт. Хорошев және Куничников нәтижелі пас берген болатын. Бұл 6-ша голдың соғылуына ортадан шабуылға қосылып өте жойқын соққа қорғаушылар жауап үлгерген жоққа. Бұл жерде Жарионовта. Бұдан кейін Эдгар Сикснадан нәтижелі пас алған Анаховский 2-ші кезеңде 7-ші голдың авторы атанған болатын. Бүгінгі кездесуде осылайша дубль жасады. Қақпашы жақын бұрышты жапқанымен 9-дыққа әдемі голды тоғытып жіберді. Бұдан кейін де Алтай Торпедо ойыншылары жүйкелері сыр беріп, өзара қақтығысып қалған сәт Евгений Воронков және Лагунов осылайша жұдырықтасып алды және ойын соңына дейін қолған болатын. Төрешілер арашалап екеуін екі жаққа қайтарған еді. Ойын соңына дейін қолда екі ойынша. Бұдан кейін де жігіттер, күштік әдістер көп қолданды. Кожевников және Кожевникке қарсы да және сарыққа ойыншылары екпіндерін жоғалтқан жоқ. Барынша шабуылдады, қос қапталдан қыспақ қалып. Бұл жерде Борисевичтің таяқшасы сынып қалған сәт. Бұдан кейін бірден оң қапталдан шабуылға қосылған Борисевич бүгінгі кездесуде 8-ші голдың авторы атанды және 3-ші кезеңде соғылған алғашқы гол болатын. Бұл жерде қорғаушылар да, қақпашы да Борисевичтің соққысына тосқауыл бола алмады. Тағы да бір қайталап көрейік. Оң қапталдан бір ойыншыны алдап барып жасаған соққа Синицин бұл жерде тосқауыл бола алмады. Полуховқа қарсы тәртіп бұзылған еді. Және дәл осы эпизодтан кейін командаластар, яғни Беляев бірден жұдырғала жүгіріп, өзінің командаласына қарсы тәртіп бұзған ойыншыға осылайша қарсылық көрсеткен еді. Бұл енді Рахмановтың жасаған соққысы. Эдгар Сиксна, сондай-ақ Сергей Барбашов бүгінгі кездесуде нәтижелі пас берген еді. 9-ші голды осылайша соқты 3 ойынша және қайталап көрейік тағы да. Эдгар Сиксна алға қарай бағыттан болатын және Рахманов қайта серпілген шайбаға бірінші жетіп, бүгінгі кездесуде 9-ші голдың авторы атанды. 9-0 есебімен сарыққа сенім түрде жеңіске жетті және қақпашы Владимир Крамарь қақпасын таза алып шыққан болатын. Ойыннан кейін командаластары осылайша қошемет, құрмет көрсетіп, жергілікті жанкүйерлерге де қолдау білдірген үшін өздерінің қошеметтерін білдірген болатын. Сонымен статистика: қақпаға соққы 34-9, шайбаға талас 29-19, 4 рет артық құрамда гол соғылған және айып уақыты 51-68. Жалпы бүгінгі кездесудегі статистика осындай. Плей-офф кезеңіндегі кездесулер 4 ойынға жалғасатыны белгілі. Жалпы серияда есеп 1-0 сарыққа алға шығып отыр. Жақсы ойыншылар матчта жеңіске жетеді. Ұлылар рекорд орнатады. Аңыз адамдар ойынның тағдырын шешеді. Инспорт телеарнасы хоккейден Қазақстан чемпионатының 30-ші мерейтойлық маусымын ұсынады. Толғаларды тоғыстырған лига. 13 команда Қазақстанның чемпионы болуға таласады. Жібер балма, жанкүйер бол. Про хоккей лигасы матчтардың тікелей көрсетілімін Инспорт телеарнасында және insporttv.kz сайтынан көр. We'll be right back.
Дайынсыз ба? Ойнайтын уақыт. Қазақстанның ұлттық баскетбол лигасы Инспорт телеарнасында. Баскетбол лигасының үздік 5 клубы. Астана, Барсы Атырау, Тобол, Ақтөбе және Каспи. Бұл елдің баскетбол лигасының мерейтойлық маусымы. Ойынды бізбен баста. Инспорт телеарнасынан баскетболды көр. Ұлттық баскетбол лигасының бас демеушісі. 1xbet букмекерлік кеңсесі. Первый этап Кубка Казахстана по кёрлингу. 8 регионов, 47 команд, 5 дисциплин, 3 возрастные категории. С 4 по 15 марта. Алматы-Арена. Прямые трансляции на телеканале «Инспорт».